Жақсылык. Ол сондай нәрсе. Оны істеген адам біреуден қандай да бір мәтті көзлеп, яки болмаса, өзіне адамлардың диққат итибарын тарту үшін істемейді. Жақсылык. Ол инсан қалбинин шығатуғын һәм дөгерек атрапқа таралатуғын көзге көрінбес нұр. Оны тек қалп көзі менен көруге, сезуге болады. Ең ахамиетлісі, бұл нұрдың жақтылығынан тек қана бір адам емес. Ал бірнеше миллионлаған адам рухи азық һәм юш ілхам алады. Жақсылыққа тәжім. Нүкіс 1972 жылдың сентябрь айы. Тілеумұрат Елмановтың шаңырағында қуанышлы оқия. Қарақалпақстанда электр тармағында нәтижелі мейнет етіп кеатырған Тілеумұрат пенен оның зайыбы Мейіргүл тұңғыш перзентлі болды. Мейірбек, досым, қалайсың? Мен Тілеумұратпын. О, Тілеумұрат, бауырым, қалайсың? Жақсы, шүкір, қалайсың? Достым, мені құттықла. Ой, құттықтайым, неме құттықтайым? Балалы болдым, ұлы болдым. Шын айтып жатырсың ба? Ауа, достым. Ой, құттықтаймын. Достым, өте қуаныштымын. Дүниеге келген сәбиіңнің бауыры берік болсын. Елге адал қызмет істейтін азамат болсын. Аумин, аумин. Ой, Тілеумұрат, балаңның есімін кім қойдың? Достым, Алла бұйырса, баламның атын өзің қоясың. Мен бе? Ауа. Ой, рахмет, төбем көкке жетті. Ой, рахмет, саған рахмет. Достым, оның есімін Бақытбек қойсақ қайтеді? Бақытбек? Осы өмірде бақытты болсын, жақындарын, сені, құрдасты бақытты қылсын деп. Әлбетте, достым, сенің жақсы ат таңдайтұғыныңа сеніп едім. Құдай қалесе, баламның аты Бақытбек болады. Мен таңертең Нүкіске ұшамын. Сен мені күтіп аласың. Болды. Құдай қаласа күтемін мен, достым. Болады, аман бол, достым. Рахмет. Елманов Бақытбек Тілеумұратович. Тілеумұратович. Енді мен әке болдым. Тілеумұрат жасылайының ата-анасынан ерте айырылып қалып, жетімліктің зардабынан тұрмыстың әр қандай қиыншылығына төтепкі бере алатұғын. Бір сөзбенен айтқанда, өз қатарынан ерте ер жетіп қалған, сауатлы һәм мәдениетлі инсан болды. Оның өмірдегі ең жақын инсанларының бірі бұл жалғыз қыз апасы Арухан менен интернатта бірге тәрбиеленген досы Мейірбек еді. Мейірбек Тілеумұрат үшін һәм ағасы, һәм інісі, һәм досы еді. Сондықтан тұңғыш перзентінің атын ол жақын досы Мейірбекке қойдырды. Бақытбек Елмановтың балалық уақыты жүді шоқ һәм кеуілі тәрізде өтті. Ата-анасының тұңғыш перзенті болғандықтан оған болған диққат итибар да күшлі еді. Ол менің бірінші перзентім. Кішкентайынан айрықша көретін кәнімізді. Одан детсадқа барды үлкен күреп. Детсадларда да баяғы совет заманы орыс көп, баспитателдерім орыс. Үш жасларында да орысы үштілшілікларды бергенде группада бір-екі қайтар оқығанда айтып береді. Менің Умный Бақытбек, умный деп алдына шақырды. Содан мектепке барды ол. Мектепке барғанда да
4-ші класларға дейін білмеймін, жұмыстың басы-басы, балабасты. Бірақ папас бір белгілеп тұратын еді сабақлар. Со 6-ші кластан кейін білер болып басылады. Мектепте де кружок түзіліп, жиналысларына барсақ бәрі мақтады. Балалығында Бақтыбек тикарнан Арухан ажапасы менен көп уақытын өткеретін болған. Кішкене Бақтыбектің барлық нәрселерді білуге болған қызығушылығы жоғары еді. Ол ажапасына түрлі сұрауларды беріп, еш тыным білмейтін еді. Арухан ажапасы да оның бір сұрауларының біріне жауап тапса, тағы бір сұрауына жауап таба алмай қиналар еді. Жаратқанның әмірі менен балалықтың бейғам өтіп атырған күндерінің бірінде Бақтыбек тілсімлі уақияның куәсі болды. Ассалаумалейкум, ата. Уалейкум ассалам, балам. Ассалаумалейкум. Бақытлы бол, қызым. Ата, шаршап тұрмысыз ба? Шешесіз бе? Жүрегіңізге шай береміз. Рахмет, балам. Қызым, бұл бала нышаналы бала. Бұл бала еле ел сұрайтын азамат болады. Бұл баламыздың мәртебесі бәлент болады. Қане балаларым, қол жайын патияға. Я Құдай тала, құлым дегейсің. Мұхаммед Али хассалам үмметім дегейсің. Адам Сафиуллах зүриядым дегейсің. Ибрахим Халиллах милетімнің дегейсің. Шариярлар достым дегейсің. Имамы Азам мазабында дегейсің. Қожа Ахмад Яссауи сілсілемді дегейсің. Я Хуадия, қақырымды қайтарып рахмет еткейсің. Бұл баламыздың мәртебесін бәлент еткейсің. Илая Аумин. Лагер болар еді. Электрисет министр басында істейтін еді папасы. Білең орыс қарыс. Жылда Москваға жібереміз лагерге. Райхан екеуін. Сонда да ол 7-ші класында ма Москваның картасын алып кетіп қалған. Жаңа құрпадан қалып қойған ба. Сөйтіп бір военный үлкен атыстап шыққан кісіге тап болған. Сөйлесіп үйіне апарған. Сонда мен мынаны лагерде мен Орленкті деген екен. Сөйтіп сүйірге алып келген оны. Сол 6-ші класс бала Москваны қорықпай жаңағы картаны алып сондай жүрген. Мектептерде де жақсы оқып, мұғалімдер сондай аттестат бергенде де мақтап, еш жаман гәп естімейтін бұдан. Жақсы оқиды деп. Әмме кружоқлардан қалмайды. Не зат болса да. Гитар шерттетін еді. Біздер үйде 4 бала, 2 қыз едік. Үлкені со Бақтыбек ажағам еді. Қыздан үлкені мен. Со бәріміз бірге ойнап өсіп, көп затларды айтатын еді өзінше ойланып. Со 1990-91 жылдары армиядан келген кезінде үйде отырған кездерімізде біздер әңгіме сөйлесіп, мен Константин Эрнестке ұқсаймын деп өзінше соған ұқсататын еді өзін. Соған ұқсап бірінші ортаға ұқсаған канал ашаман дейтін еді балалық кезінде. Біздер күлетін едік оның айтқанына. Сондай қызықты оқиғалар көп болатын еді өздерімізде. Жылдар өтіп Бақтыбек өзі қызыққан көпшілік сұрауларға жауап табатұғын дәрежеде білімге ие болды.
Сол ушунда оның менен мектепте бирге оқыған класслас достары профессор деп айта тұғын еді. Ол кітап менен дос болды. Оның өзгеше қонақ мінез құлқы менен өмірге деген сүйіспеншілігі балалықтағы ұстаздары менен достарының есінде мәңгі қалады. Бақытбек Елмановты бала уақытынан жақсы танимын. Пайтақтымыздағы 27-ші салынған мектеп 1986 жылы ашылды. Һәм осы мектепке мен өзім Қарақалпақ тілі һәм әдебиеті, англичан тілі һәм оқытушысы болып бардым. Сол кішкене уақытынан мектеп партасында отырған уақытлары өзі саналы, сезімтал, айрықша пікірлі бала екені көрініп тұратын еді. Ол мұғалімге берген сұрауларынан бұның болар бала екені біздерге белгілі болып тұратын еді. Кейіннен 90-шы жылдары мен университетке оқытушы болып кеттім. Университетке кірді, тарих факультетінде оқыды. Сол уақытта да университет жастарының ішінде өзінің сол айрықшалығы менен студент жастарға тәсір жасайтын еді. Сол қунақлар, зеректер, квенлерде ойнайтын еді, сахнада өзін көрсетіп, балалардың алдында бір өзінің ілгері алық зейінді бала екенін көрсетіп, адамдарға бір тәсір жасап жүретін еді, өзінің пікірлеріменен. Сол Бақытбекті жақсы көретін едім, сол бір жақсы пікірлі, саналы, бір алдыңғы қатардағы жігіт болған үшін мен оны өзімнің баламдай жақсы көретін едім. Бақытбек класстағы ең жақсы оқитұғын, білімлі жігіттің бірі еді. Бақытбек пен біздер балалықтан бірге ойнап өстік. Хәмме класстың балалар қыздары ойын зауқыда жүрсек, хәмеше библиотекаларда жүретұғын еді. Ізленіп, кітаплары оқып, мақалалар шығарды жеткеншекке. Сол бір-екі мақаласы бар. Класымызда профессор деп қоймайтын едік. Айтатынымыз жақсылықлары көп класта. Ондай активный балалар аз еді класымызда. Бар енді бәрі де шаққан, сыйласықлы, бірақ Бақытбек айрықша тұратұғын еді. Өзінің шаққалығымен со мұғалімдермен тіл байлығы күшлі еді. Қолына кітап түспейтін еді. Студентлік алтын дәуір. Бақытбек Елманов хақында айтатын болсақ, естейтін болсақ, не біздер бұл Бақытбек достымызбенен, қадырданымызбенен студентлік алтын дәуір уақытынан туры келеді. Бердағатында Қарақалпақ мемлекеттік университетінде студент болып, журналистика бөлімінде оқа түскен уақытлары жігіт келіп, біздердің факультетлерге келіп жүрген екен бір. Қолында ининде бір сумкасы бар, бір жігіт келді. Тарих факультетінде оқиман, екінші курс болған. Біздер университеттен театр студия ашуымыз керек, соған бір талантлы жігіт қызлар жинап жүрміз деген бір мақсатты группаға кіріп келді. Міне сонан бастап біздердің танысуымыз басталды. Бұл танысқанымызға да міне ширек әсерден өткен екен. Сол уақыттан бастап міне біз жүзе бір қадырдан, жақсы дос, бір неғыл дейді былай қарағанда бір-бірімізге өзіміздің ойларымыз, көзқарасларымыз туры келіп, осы күнге дейін бірге дейін дос болып, жасап келдік, қатынасып келдік. Сол уақытлары менің группамдағы Байжан Ұзақов деген жігіт, мен сол Бақытбекпен барлығымыз театр студияны декорын салуға ерістік, һәм де театр студияда әр қилы креатив идеяларға ие спектакльдерді қойып бастадық. Бұл спектакльдерімізді сол театр студия арқалы уақытлар Нихал деген театр студияларының фестивалдары болатұғын еді ол дәуірлерде. Сол фестивалдарға қатынасатын едік. Бақытбектің көп бір идея айту, бұл идея деген нәрсені бұл жүрде көп айтатын еді өзінің тұрмысында. Күнделікті тұрмыста да идея сөзі. Идея бұл жүрде керек нәрсе ертең күні бұл идеяны бұл көп нәрсеге пайдалануға болады деген пікірлері бар еді. Сол идеядан идея шығып, әмеміз ойласып отырып, театр студиядан кейін біздерде мемлекеттік емес, коммерциялық емес шүлкімлер ашылып басылады. Сол Өзбекстан көлемінде көп архивы. Сол Туран жастар орайы деген орай ашуға бізде ерістік. Сол Туран жастар орайы арқалы
көплеген проектлерді істеуге ерістік. Мен Бақытбек пенен студент уақытында танысқанмын. Студентлік алтын дәуірдің бірнеше жылдары дауамында бұл танысуымыз кейін ала бекем достыққа айланған. 1991 жылы Қарақалпақ мемлекеттік университетінің журналистика факультетіне кірген болсақ, екінші курсымызға келіп, сол факультетімізге бір талапшан, бойысыны келіскен, өзінің заманласыларынан ой өрісі кең пікірлейтұғын бір жігіт факультетімізде пайда болды. Кейін ала білсек, бұл жігіт тарих факультетінде оқитұғын Бақытбек Елманов болып, өзінің сол дәуірдегі заманласыларынан өзінің пікірлеулеріменен жүрі алда тұратұғын еді. Кейін бұл Бақытбектің журналистикаға қызығушылығы жүрі байқалды. Әсіресе университеттің жәмиетлік тұрмысында өзінің белсенділігіменен көзге түсті. Нәтижеде сол дәуірлердегі қонақларымыз еріктілер конкурсларында, міне бұдан кейін театр студиясы ашылды, сол театр студияның ашылуында басқа да жастар Ауқам тарапынан өткеріліп тұрған таңдауларға белсене қатынасу арқылы университеттің кең жәмиетшілігінің студенттерінің арасында көзге түсе бастады. Және мұнан бетер Бақытбек пенен біздің арамыздағы жақындық, мен сол уақытлар студент болып отырған туысқанның үйінде болып отырғанда оның да сол жасау жайы менің қоңсы болып бірге тұрды. Һәм сол студенттік дәуірде бірге автобустарда қайтқанымызда оның менен жолдас болып сол студенттік дәуірді бастан кешіргенбіз. Міне сол дәуірлер Өзбекстан Республикасы қарсылығын дәстлеп алған жылдарына тура келетін еді. Өзбекстан кең жәмиетшілікке өзінің дәрвазаларын ашып, кең жәмиетшілік дүние мемлекеттерімен қатынасып отырған уақытта жастар да бұл мүмкіндіктерден кең пайдаланып қалды. Бұндай жастардың дәстлепкі қарлығашларының бірі ретінде мен Бақытбек Елманды көрсетер едім. Сол студенттік дәуір уақытында ол Германия республикасына барып, көптеген проектілерге қатынасты. Сол дәуірлерде Өзбекстанға шетелдік инвесторлар, шетелдік фондлардан қаржылар келіп, көп қана тармақлар, соның ішінде журналистиканы раваждандыру бағдарында да бірқатар проектілерді әмелге асырды. Сол проектілердің ең белсенділерінің бірі Бақытбек Елманов болып, дәстлепкі проектілерінің өзінде ол Германия республикасына баруға, һәм сол жерде өзінің тәжірибесін журналистиканың дәстлепкі әліппесін үйреніп қайтуына тиіскен жаратты. Студентлік алтын дәуір. Әрбір инсанның есінде қалатұғын өмірінің ең қызықлы бөлегі болады. Бақытбек студентлік дәуірде де өзінің лидерлік, жоғары шөлкемлестірушілік қабілетіменен әмменің дыққат орайында болды. Өзі тарих факультетінің студенті болуына қарамастан, жәмиетлік істерде де белсенділік көрсетті. Ол оқытушыларменен де, өзі қатарлы студент достарыменен де тез тіл табысып білетұғын зирек студент болды. Біздер 93 жылы тестің бірінші ашылған жылы оқуға түстік. Осындай жігітпенен бірге оқығанымызға, осындай бірге табақлас болып, зияпатлас болып, жүргенімізге бір бақытлы инсандай көреміз. Себебі бұндай инсан бір 100 жылда бір келеді деген инсан ұсып осы жәйті ойлаймын. Себебі әмі уақыт бұл жігіттен не қылсын болады? Өзінен шығып тұрған энергия барды адамға жақсы тәсір ететін. Жүді бала жан, үйлерімізге қыдырып көсе, балаларымыз ертен және кеше ата кемей ме дейді кішкентай уағында. Себебі бұл келсе ойнап күлдіріп, баламен баладай болып кетеді, сондай не деді да. Бақытбектің ең естейтінім әзір сол Бақытбекпенен Қарақалпақ университетінде 10 жылға дейін жауып баған театр студияны ашып, сол жастар студиясын ашты театр студияны, әм сол біздерді қасына алып жүріп ертіп, дос қылып бірге сол театр студияда бірге ойнадық, гастрольдерге шықтық, мен соған қуанамын. Бақытбек жәмиетлік істерге жұмыстарға актив қатынасатын еді. Ұлыма. Бұл айтқанда
өмірге жеңіл қарамайтын еді. Хәм уақыт жұмыс істесе біз ақырына шейін жеткізетін. Бір өзінен көп идея шығатын еді. Елдім сені бір мәслихат қойды. Хәм затқа шей береді. Бұлайынша. Бір өмірдегі болған несін айтып кетейін. Осы өмірлік жолдасы мұнай менен қарай табысқаны туралы мен Әлік екеуміз соның қуасымыз. Үйімізде едік, бірақтан бірден кеште келді. Жүрін бір жерге барып қайтамыз деп. Сағат кешкі сағат 9 болып қалды. Кешкі. Бір қызбен ұшасып қайтамыз деп. 5 жылға шейін бірге жүрсек, 5-ші курста бірінші мәрте айтуымыз, бір-бірімізге қарап қойдық. Сөйтіп үстіне күлістіп, сөйтіп бардық бірге. Барсақ, сұлушықтан кейін қара қыз екен. Сол қазіргі құрдасымыз, мұнай менен ұшасқаны болды. Группадаш достымыз, яқын жорамыз, Бақытбек ақынды жүрі көп нәрселер кәпірішіміз мүмкін де. Қайсы уақияны естілесегім, бір ішінде яман болған, бір сәлбей бір фікір білдірген нәрсені еш тапа алмаймыз. Қайсы бір уақияны естілемейдік, фақат бір шу уақытында біздерге яман болып түйіліші мүмкін. Я мен боламам, яке курстағы башқа бір достарымыз болама. Яман болып түйіліші мүмкін, лекін бір күннен кейін, якымасам, бір сағатлардан кейін ойлап қарасақ, біз қате еткен боламыз. Шуны азы кейін бір ойлап көріп атырмыз да, Бақытбек, біз 5 жыл бірге оқып, оннан кейін мына 22 жыл өткен болса, шу оқышты бітіргенімізге, 27 жылдан бері бір жерде жүріп, шундай яқын қадырдан болып кеткенбіз. Хәм уақытында біздерге бір етекші сипатында болған да. Оқу дәуірінде мысалы ең бірінші қызығарлы уақияны айтып берсем, ең бірінші группада өзі 26 студент болуымыз керек еді. Бірақ сол күні 25 студент отырыппыз да, бір студент жоқ. Санап көреміз 25 студент. 1993 жылы бірінші курспыз. Сол отырсақ бір жігіт келді. Костюм шалбарда. Оқылар айтып отыр ғой, 26 студенттің ішінен үшеуі ме төртеуі ме нөкіс студент. Қалғанларының бәрі ауылдан. Ауылдан нелерді? Әмі одым. Одым. Әмі айран қалды. Келді. Кафедра бар. Кафедраға папканы құшақлап келді. Несі бар? Папкасы да. Елегешен басшы деймін сол папкасына. Бар ол папкасына. Үйінде не? Кожа папка еді. Келді деп. Техникумда көтерген да онда. Деп келді. Тас етіп кафедраға қойды. Кафедра, бел кафедраға дік етіп қойды. Өсіледі де тұрып, сәлмесіге үйретпеді ме деді. Хам мен тапыр тұрып кеттім. Асылам ба деген деп жатырмыз енді. Әй отырмын. Е қалайсыз? Хам жақсымысыздар? Жақсы оқып бастап жатырсыз. Ау, хам мен мұғалімді ойлап тұрсыз. Ау деп жатырмыз. Е болады, болады. Сөйтіп қалды. Ана қой, шуны отырып бізден қасымыз болса. Ей, мен сізге ұқсаған студентпін ау деп қасым болған. Тарбетке отырып жатырды да. Ең бір бірінші оқу басталған күнгі бір қызығарлы уақыт еді. Естілейтініміз де. Сол күні старост сайладық. Сол күні де сол Бақытбектіне басқа қарап көрсең, одан басқа адам жоқ та деп қарап көрсең. Бойында жастық күш жігері толып тасып тұрған Бақытбек тек тарихты үйрену менен шекленбеді. Тарих инсанлардың бір-біріне болған қарым-қатынасы, мүнәсібетлер менен жаралатуғын егер адамлар бір мақсат жолында бірлессе, ол үлкен күш екенлігін һәм тарихи уақияларды жарататығын аңлап жетті. Ол күні-түні өз білімін арттырудан жалықпады. Әсіресе тарихи деректерді оқығанда, ол өзі оқып отырған кітаптың ішіне қалайынша кіріп кеткенін сезбей де қалатұғын еді. Сонда оған әжайып бір пікір келді. Ауа, тарих. Яғни, тарихты визуалластыруға ерсе алса, адамның есінде мәңгіге сақланып қалатұғынлығын түсінді. Қала берсе, бұл бастамалар арқалы жаңа тарихи уақиялардың жаралуына да тикар болады. Мен Бақытбекпен 1997 жылы таныстым.
Ол сол уақытлары Қарақалпақ мемлекеттік университетінің тарих факультетінің студенті еді. Оған себепші болған сол уақыттағы журналистика топарының студенттері Байжан Ұзақов, Нәжәтін Құтмұратов, Рысқұл Шараповлар болды. Себебі олар сол біздердің естірулерімізге қатынасып, тәжірибе алмасып, өздерінің сол өндірістік практикаларын радиода өтеп жүрген еді. Бақытбек келген уақытында ол өзінің сол радиоға қызығатынлығын һәм де келешекте өзінің мемлекеттік емес радио ашу ойында барлығын білдірді. Бірақ сол радионың біріншіден сол радио журналистиканың мектебін үйрену үшін келдім апа сізден деп сол радио журналистиканың мектебінің сол информация жазу, папкілер даярлау, одан қала берсе радионың өзінің атқаратын қызметі хақында көптеген сұрауларды беріп жүретін еді. Сөйтіп жүргенде ол бірінші USAID қорынан грант ұтып алып, ең жақсы әлеми мақалалар хақында конкурс жариялады. Осы конкурста ең бірінші болып сол техника ілімдерінің кандидаты Ізетаға Айымбетов бірінші орынды алды. Оған $50 сыйлықланды, $50 менен. Не Бақытбектің сол уақытта сол бірінші ілімі мақалаларды дөрету деді оның шөлкемлестіріп оқыбы. Деп қарап отырсам, ол не үшін біріншіден сол ілімі мақалалар хақында кап қозғады. Экологиялық темадағы ең жақсы ілімі мақала. Бұл сол біздің Қарақалпақстан экологиясының жақсылануы үшін, экологияны мысалы жақсылау үшін бірінші кезекте оған ілімі текар керек еді деген мәселені қойып бере алғанының өзі оның келешекке деген ұмтылысы, оның не дейміз, бір жақсы жаңалықты жаратуда ел үшін пайдалылығының нәтижесі деп ойлаймын. Бірден сол ілімі мақалаларға конкурс жарияланды. Сорос Қайырқұмық қорынан екінші рет тағы грант ұтып алды да, одан ең жақсы видео, ең жақсы аудио, ең жақсы баспасөз материалдары деген конкурс жариялап, бұны бұл Ғалаба Хабар құрарлары арасындағы таңдау қылып өткерді. Бұнда да оның шеберлігі бар. Себебі ол сол Ғалаба Хабар құрарларысыз біз экологияны жақсылауымыз мүмкін еместігін дәлелеп бере алды. Һәм бұл конкурста да сол көплеген жас үлкен ағаларымыз, бір қатар досларымыз, шәкіртлеріміз қатынасып, өздерінің сол белгіленген сыйлықтарын алуға мәйәссәр болды. Бақытбек онан кейін неке сол экология әлемінде деген естіруді шөлкемлестірді. Сол радиода жүріп, Рысқұл Шарапова менен екеуміз сол естіруді даярладық. Сол уақытында Бақытбек істеп жүрген уақытта ашқан өзінің мемлекеттік емес өлкемінде ашқан жаңағы проект жобалар бойынша әр күні дерлік университеттің сол жатақханасында штаб өткеретін еді. Сөйтіп барамыз, ең қызықтысы сонда мен болсам бір 10-15 жылдық тәжірибеге ие журналистпен, ол болса студент, бірақ сол экология әлемінде естіруін ның папкілерін көріп отырып нетіп айтады да, мына жерінде мынандай қылып даярлауыңыз керек еді. Мынаны неге мынандай, бұл болмайды апа. Рысқұл, сіздікі де мынау болмайды, естірулеріңіз деп тастайды да. Бірақ сонда да мен хау, мен болсам Қарақалпақстан радиосының бір сол уақытында аға редактор болсам, бұл болса бір студент. Ал маған не кепті, мен неге бұған бойсынуым керек? Күнде сағат 8-де 9-да жатақханаға барып есабат беруім керек. Неге бұдан бақырыс естуім керек деген менде де ой жоқ та. Мен де оның ұмтылысына хауесім келіп, соның істеген жұмыстарына хауесім келіп жүре берген мен жұмыстан шығамыз, кішкентай балам бар, бір жасар, оны аламан ясыни бақшаға барады. Одан шығып үйге барып ауқатындасып, кейіннен тағы Бақытбектің жиналысына барамыз да. Жиналыс болса 1-2 сағатқа созылып кетеді. Сондай бір жақсы жұмыс істеді. Қарақалпақстанда мемлекеттік емес шөлкемдердің рауажануында 3-ші сектор жұмысларының жетістіруде, сондай-ақ қарасты журналистиканың дүнияға келуінде Бақытбек Елмановтың минеті, оның рөлі оған да үлкен деп ойлаймын. Оның
Sonu men birge, ol so jaslardın baslamaların kollap kuatlaytığın birneşe proyektlerin aptırı sıpatında tan alaman. Себеби 1996-97 жылдары со Бердаг атындагы Карагалпак мамлекеттик университетинде окуп жүргөн студенттик жылдарымда мен өзүм со Бактыбек мүшөлкөмдөштүргөн Туран жаслар орайы жаслардын басламаларын колдоп кубатлай турган шүлкөмүнө агза болдум. Ошо убакыттардан баштап биздер Бактыбек менен бирге эслестик. Онун эң биринчи проекти со Карагалпакстанда жаңа толкун атамасындагы радио, қаресіз радионы, радио студияны ашу ниетінде еді. Міне сол уақытлардан бастап бірге жүрдік. Оның сол проектілеріне өздеріміздің идеяларымызды бердік. Міне сол оның бірінші проекті арадан сол 10 жыл өткеннен соң Америка асты деп ойлаймын. Сонымен бірге сол жылдары раужданған мемлекеттердің ең күшті фондларынан грант жеңіп алуға мәссар болды. Бұл Бақытбектің ең үлкен табысы, жеңісі еді. Менесе 6 ай дауамында Қарғалпақстан радио каналында со экология әлемінде естіруін бірге таярладық. Мен осы естірудің со баслаушысы болдым. Досларым, группалас досларым Мінаш Құтылмұратов, Байжан Ұзақов, Бақытбек Елмановлар, Қарғалпақстан радиосында сол уақытлары редактор болып істеп отырған Нұрсұлу Бегімова біздерге ұстаздық етті. Осы естіруді 6 ай дауамында таярлап эфирден алып бардық. Бұл сол уақытлар өздерім студент болуына қарамастан осы естіру сол Қарғалпақстан радиосында ең жақсы, хаптенің ең жақсы естіру болуына мәссар болды. Естіру барысында сол уақытта Бақытбектің идеясы менен шаңырақларды режилестіру, жастардың экологиялық мәдениетін жетілдіру, сол тазалыққа ітібар қылу сияқты көплеген мәселелерді біздер шарттық. Сол бірге істесіп жүрген уақытларымда мен Бақытбекті айта аламын өзімнің достым һәм ұстазым деп. Себебі ол маған көп ұстазлық еткен. Мысалы үшін сол студент болып жүрген уақытларында өзі студент болса да менен һәр күні Россия телеканалында эфирге берілетін премия информациялық бағдарламасын һәр күні сұрайтын еді. Соны көріп барасаң, соның мазмұнын маған айтып бересең, ол жерде қандай репортажлар берді, оның оперативлігін қалай жаратылғанын сұрап баратын еді. Мен һәр күні сол 25-тен сол Бақытбекке сол бірме информациялық бағдарламасын айтып беретін едім. Сол уақыттағы оның жоғары талабы қазір сол Қарғалпақстан радио журналистикасында сол информациялық бағдарламаларды алып баруда бір мен ахметлі қадем болды, жол жоба болды деп беймәлел айта аламын. Қазір уақытта сол ешқашан қиналмайман информациялық жанрда сол материалдарды таярлауға хабар бағдарламасын шығаруда. Барлық нәрсені білуге құмар. Тынымсыз ізденісте жүретұғын Бақытбектің қызығушылығы жылдар өткен сайын да, тұрмыстық ташушылар көбейген болса да, еш басылмады. Оның бұл айрықша мінезі тарих пәніне болған сүйіспеншілігін және де арттырды. Ол тарихты өтмішті жасаған ұлы инсанлардың ой пікірлерін білуді қаледі. Тарихи кітаплардағы жазулар ол оқыған уақытта апуайы әліппенің әріплері емес, ал қызықлы фильмдей болып көз алдына елеслейтұғын еді. Кейінала ол бұл елеслерден алған білімлерін өзі тәлім алған мектепте тарих пәні мұғалімі болып істеген уақытта оқушылар менен бөлісе бастады. Сөздің лексикалық мәнісі деген түсінік бар да. Мәселен, қара деген сөзді айтса, адамның көз алдына қара рең келеді. Ақ деген уақытта көз алдына ақ рең келеді. Сол лексикалық мәнісі деп айтады да. Енді Бақытбек аға Елманов деген уақытында бірінші болып сондай лексикалық мәнісі көз алдыма келетін нысан бұл бірінші болып ұстазым. Тура телерадио компанияның директор лауазымында істеді. 20 жылдан бері бөлініс танимыз. Бірақ мен оны бірінші нәубетте педагог сыпатында көз алдыма келтіремін. Дұрыс, біз мектепті біткердік, үлкейдік, жоғары оқу орындарына кірдік, мінекей мемлекеттік қызметтерде істеп жатырмыз, мемлекетке қызмет етіп жатырмыз, біргелікте қызмет ету. Бұдан кейін давам етті, бірақ қызмет бабында да бірге істескен болсақ та, бірақ көз алдыма бірінші нәубетте сол баяғы ұстазым болып көз алдыма келе береді. Мектепте оқыған өспірім уақытта өзіңіз білесіз, жасөспірім балалар, енді мен үлкейгеннен кейін біліп жатырмыз,
ол я кіші бала емес, я үлкен адам емес. Яғни сол ортадағы өту дәуіріндегі жас есепланады. Айны сол уақытта ол біздерге сабақ өтіп, біздердің психологиямызға туры келетін дәрежеде оқытты. Мақтайтын балаларды мақтады, қаттырақ ұстайтын балаларды қатты ұстады. Сол уақытта сондай қылып пәнді біздерге қызықтырды. Тарих пәнін өткенімде, еле есімде, сол класстас достарымызбен Бақтбекке сабақ өтсе, кино көргендей боламыз ия деп, сол күліп жаңа айтып отыратын едік. Ол сабақты сол дәрежеде түсіндіретін еді. Кино адамымыз біздердің көз алдымыздан сол уақиялар өтіп, сөйтіп қызықтырды біздерді. Кішкене 6-шы класс уақытымыздан бастап сол қызыққан пәніміздің арқасынан деп өзімнен мысал келтіріп айта аламын. Тарих факультетінде оқыдым. Бірақ балалығымнан тарих факультетінде оқимын деген ондай бір арзу ниетлерім болмады. Ондай ойман болмады. Мен космонавт боламын, врач боламын, ямаса ұшушы боламын дегендей ойларды ойлайтын едім. Туры әскери қызметте қылуды, әскер болуды әрбір кішкене бала көпшілігі арман еді. Бірақ тап сол тарих факультеті тарауында оқимын, тарихқа қызығамын деген затым кішкене балалығымда ол нәрсе болмады. А бірақ Бақтбек Елманов өспірім 12 жасымызда 6-шы жасымызда бізге сабақ берген екен деп өмірімізге тәсір еткенін көріп тұрмын да. Өзіндегі бар білімлерді бөлісуге жалықпайтұғын ұнсан. Көпшілік жастардың ұстазына, мотиваторына айланған Бақытбек Елмановтың оқушылары бүгінгі күнде түрлі тарауларда жемісті минет етіп атыр. Ол қайсы бағдарда минет етсе де, өзінен жақсылық қалдыратұғын ниет етті. Кейінала жұмыс істеп пайтақтымыздағы 25-ші санлы Ұлыма білім беру мектебінің материаллық техникалық базасын бекемлеуге үлкен үлес қосты. Елманов Бақытбек Леомұратович талабалық кезлерден соң, олег уақытын түгеткенден соң, өз іш фаалиятыны мана шу біздің 25-ші сан үміталым орта мектабыда оди тарих фан оқытушы сифатыда башлаган. Көршіміз мүмкін ки оның оқытушылык фаалияты башланган йиллар 2000-чи йилларнинг башларига туғри келади. Mustaqillik yillaridan so'ng qaraydigan bo'lsak, ta'lim sohasini qayta isloq qilishga katta e'tibor qaratildi. Lekin bu borada olib borilgan ishlar to'la qamrovli va to'la darajada olib borilmagan yoki to'laligicha oxiriga yetkazilmagan edi. Buni ko'rishimiz mumkinki, o'sha paytda masalan maktabning moddiy texnik bazasini yanada rivojlantirish, ko'tarish alt maqsadlardan biri bo'lgan. Endi bizning maktabimiz 1984-yil barpo etilgan bo'lsa, 2000-chi yillarga kelib, tasavvur qiling, endi 1000dan ortiq bola kirib chiqqan maktab, baribir ta'lim olgan maktab ta'mir darajasida, ta'mir talab darajasiga kelib qolgan edi. Bir tomondan Baxtbek Elmanov o'qituvchilik faoliyati bilan shug'ullanish bilan birgalikda cheklanmasdan jamoat ishlarida ham faol va internet tarmoqlarida tashkil etilgan tanlovlar, loyihalarda faol ishtirok etib, nodavlat notijorat tashkilotlari bilan birgalikda hamkorlikda o'z faoliyatini olib borganligini ko'rishimiz mumkin. Shunday ishlardan birini alohida e'tirof etishim mumkinki, Yaponiya davlat tomonidan tashkil etilgan katta mablag'li loyihada Baxtbek Elmanovning loyihasi yuqori darajada va muvaffaqiyatli deb topilib, g'olib bo'lgan. Va o'sha davrda 80 ming dollar hisobida mablag' ajratilgan. Endi buni bugungi kundagi valyuta kursi bilan hisoblaydigan bo'lsangiz, 1 milliard so'mdan ortiq bo'lgan mablag' mana shu maktab uchun ajratilgan. Mana shu sarmoya, mana shu mablag' hisobiga maktabimiz qayta kapital ta'mirlandi. Bitta kompyuter xonasi texnik jihozlar bilan qayta ta'minlandi. Yana 3-4 ta o'quv xonalari eng so'nggi maktab parta stullari bilan qayta jihozlandi. Bu hali hammasi emas, qolaversa 2000-chi yillarda hozir endi bunga hayotda biz o'rganganmiz, kompyutersiz hayotimizni tasavvur qila olmaymiz, internetsiz ham nusxa ko'chirish apparatlari eng kamyob, eng noyob paytlar bo'lgan o'sha paytda nusxa ko'chirish apparati, televizorlar bilan ham o'sha loyiha asosida, grant asosida maktabning ta'minlanganligini ko'rishimiz mumkin. Xalqni, bolalarni o'ylab yurgan inson menimcha ko'p emas. Sanoqli barmoqlarimiz bukib sanashimiz mumkin unaqa insonlarni. Uning ta'limini olgan, u o'qitgan o'quvchilar bugun respublikamizning turli joylarida lavozimli ishlarda o'zlarining vazifalarini bajarib kelayotganligini biz ko'rishimiz mumkin. Misol qilib bemalol aytib olamiz.
Bugün u faoliyat olib borgan mana shu maktabimizda ham uning kasbdoshlari u haqida hech bir nima desam salbiy munosabat yoki salbiy fikr bildirmaydi. Chunki u faqat o'quvchilar bilan yaxshi emas, kasbdoshlari orasida ham xohlagan inson bilan samimiy muloqotda bo'lgan bir shunday inson edi. İnsan öz aldına anık maksat koyup, onun orlanuğun şın ıhlası menin kalese, onu hiç kanday kaup katerler menin turmuz taşuşları ırkıp tura almaydı. Bir vaqtın özünde bir neşe jumsdı minsiz orlağa üyrengen Baxtbek Yelmanov, birinci FM radiosu aşılığı boyunca ideyası üstünde tınımsız minnet etti. Köpçilik adamlar onu kaysar dep, orlanbas armanğa kol sozup betine, gaz sırtından aytsa da ol öz jıldızına isene bildi. 2009 yıl. Haqiqatında da Qaraqalpaqistan tarihinde ülken jañalıq boldı. Baxtbek Yelmanov'tın köp jıllar davamında oylap jürgen arzu niyeti iske astı. Baxtbek'a ajne jardemin kerek, su jaqın arada FM radiosunu aşaman. Son bir profesyonel müzikaya tüsünetin, so müzikanın janrlarını bulma. FM degen bizlerde burun açılmağan, bu birinci yet bolacak bir tarihta kalatın vaqıya dep tüsündürüp bergen, keyin vaqt saat kelip bu FM radiosundan aşqanbız. Armanların bir iske astı, so açılgan günler birinci antenini qurup, so joqarga vışkide. Birinci efirge çıkan vaqtları so basılaушыларды неткен вакытта биринчи эфирге чыккан вакытларда со кичкене со азыр Мергүл Исметова, Бегзат Алланиязов, Лаззат Исмуратова со хаммес биргеликте солардын баарын басын курап эфирге жаңа ул болгон Эрембетова эфирге чыгып аткан вакытта со вакытта баладай болгон. Со тек бакыт беремиз, амемисен болгонбыз. 104 толкунунда Нукс FM радиосунун дастлепки карлыгачлары, биринчи басылаушылары Лаззат Исмуратова, Улбуган Ерімбетова, Миргүл Есімбетова, Бекзат Алланиязов, Дауран Халимов, Рустем Бөрбаев, Гүлзира Ембергенова, Александра Белова бірінші қарлығашлары болды. 2006 жыл жаз маусымы еді. Жаңа 16 жастағы кішкене ғана қыз едім. Компьютер үйрену мақсатында жаслар орайына бардым. Барсам, орта жастағы бір ағай алдыма шығып күтіп алды. Атын кім деді? Атым Мергүл десем, хау. Мергүлдер жүді жақсы болады, мерімлі болады деді. Сонда айран қалып қарасам, менің де мамамның аты Мергүл деді. Хәм осы жерде маған компьютер бойынша һәммә нәрсені үйретіп, 2 ай дәвамында Бақтбек аға Елмановтан компьютердің сырларын үйрендім. Соның менен 2 ай жумағы менен оқыған курста оқығана мен қыздардың, балалардың арасында мені сол жерге жұмысқа қабыл етіп қалды. Біргелікте неше адамдарды компьютердан оқыттық Бақтбек ағаның басшылығында. Бұл уақыт аралығында да Бақтбек аға Нукс FM радиосын ашуымның әрекетінде еді. Күнде сабақ пенен бәнд болса да, Нукс FM радиосының құжетлері менен, оның кредитлары менен, солар менен бәнд болады ғой еді. Һәм ол уақытлары радио ашамыз, Құда қалесе Нуксте бірінші радионы елі халыққа қызмет етеміз, мынандай қосықларды қоямыз, мынандай істейміз деп режиссерлерін сол уақыттан бастап айтады ғой еді. Арадан уақыттың өтуіменен 2009 жылы Бақтбек ағаның неше жылдан бері күткен күні келді. Үй лай дауамында Нукс FM радиосы басылаушылары үшін дағаза жарияланды. Міне сол дағазаға да 700-800-ден аслам адамлар хүжет тапсырды. Көплеген талантлы қызлар, балалар хүжет тапсырды. Хәм Улбуған Ерімбетова, Бекзат Алланиязов, Гүлзира Ембергенова, Давыр, Александра, мені, хәм Бақтбек аға өзі бәріміз бірлесіп Ташкентке жол алдық.
оқу курсына. Әлбетте, бұл оқу курсымызда бару қайту қаражетлері, ол жақтағы жатақ жайымыз, оқу һәм-әмесін Бақытбегаға өзі грант иқарында ұтып алған еді. Біргелікте бір ай дауымда оқыдық. Ташкент қаласындағы радиоларда практикада болдық. Көплеген тәжірибелер алмастық. Һәм август айының ақырында біз Нөкс қаласына келдік. Келсек, пойыздан түссек, машинға мініп, радионы қойсақ, Нөкс FM радиосы жаңылып тұрды. Һәм емізде басқаша кейпият. Біздер Ташкент қаласына барып, іс тәжірибемізді арттырып келдік. Һәм еміз қане енді микрофонды алдымызға қойса, қане Бақытбек ағаның режелерін әмелге асырсақ, біздер басылаушы боламыз деген ниетімізді әмелге асырып, радиода сөйлесек деген арзу ниетлерменен Байтақтымыз Нөкс қаласына келдік. Жеке өзімнің өмірдегі Нөкс FM радиосындағы ең бірінші ұстазым Бақытбек аға Елманов. Міне ұстахлетте уақыт өтті арадан. 2010 жылы сентябрь айында Нөкс FM радиосының туған күнін белгіледік. Әлбетте бұл күнде де баршаңызға белгілі үлкен бір концерт бағдарлама болды Нөкс қаласында. Әмеміздің есімізде қаларлықтай Ташкент қаласынан көплеген меймандарды алып келді. Үлкен жарық шырақтар менен. Бұл да менің шебір Нөкс қаласындағы осындай бір есте қаларлықтай концерт бағдарламалардың амшы үлкен үлестірушісі Бақытбек аға Елманов еді. Бақытбек аға Елманов это человек, который сделал многое не только для нас, для своих последователей, учеников, но и для Каракалпакстана в целом. Как-то я писала статью про радио и брала у него интервью о создании радио, нашей радиостанции. И тогда он поделился, что не все так легко это начиналось, как это уже потом казалось в процессе, когда сама радиостанция появилась. К ее созданию он готовился очень долго, длительное время, много лет. Так как он делал это все впервые, он сам рассказывал, то на его пути было очень много трудностей. Потому что все это делалось впервые, было трудно получить саму частоту. То есть никто этого здесь еще не знал, так как до этого FM-радио вообще не существовало в Каракалпакстане. Несмотря на все эти трудности, он все преодолел, потому что у него было огромное желание. Всегда в его глазах горел огонь. И потом я уже постфактум узнавала, что он даже жертвовал свои личные средства, да, для создания этого радио. То есть видно, что человек ничего не жалел, он горел, он жил этим. На нашей радиостанции побывали не только местные известные люди, но и также знаменитости Узбекистана и не только. У нас были известные люди из России, из-за рубежа. Все это, я считаю, благодаря Бақытбек аға, потому что он никогда не боялся, что какой-то человек не даст нам интервью. То есть он, если какой-то известный человек был в городе, то непременно он оказывался на нашей радиостанции. Доймо сиз уни олдига ёки хонасига қандайдир бағойлар, қандайдир эшитиришлар ёки бирор бир нарса билан борсангиз, ўзидан ҳам қўшади, сизга йўл ёриқ кўрсатади, сизни қўллаб-қувватлайди, қандайдир мотивация берарди инсонга, рухлантириб юборарди-да, қандай қилиб чиқиб, қандай ишларни амалга ошириш, қандай ғоялар билан рухланиб чиқасизки, кейин ўша ишни амалга оширмагунча тинмайсиз. Шундай қилиб сизни бир кукурчопи билан ёндириб юборардики, кейин сиз аланга олиб ўша ишни амалга ошириб ашырышқа харекетке түшіп кетардыңыз. Бақытбек Елманов шундай бір самими инсан еді ки, досыңыз кебі, бірадарыңыз кебі, бір оңға рахбар деп қарамас едік біз. Шундай боп, атрофыға бізге оқшаген яшыларын біріктірген қолды, бізге рахбар деп қылыяпман демасты қам. Біз білін тең ғойаларын бірге болышамыз, мәжілісларда қам, нема іш болса қам, бізді маслақатыны аямастан тоғыры елге солып, ятығы білін түшінтіріп, сізге нема десем боладым. Танбе қам бермасты, лекін қатасы болса айтып, ятығы білін түшінтіріп, бізді дайымы ирапшыты қолап қуатлап келген инсан еді ол. Бақытбек Елмановтың журналист сипатында істеген жұмысларын бүткіл республикамыз жастары көпшілік жақсы біледі. Журналистикада көрсету тайырлау болсын, мейлі естіру тайырлау болсын, көп нәрселерді міне осы инсаннан үйрендік. Базыда туры кемшіліктерге жол қойған пайтымыз болады, сонда да еш
қатты қап айтпастан болып тұрады деп шақс тарапын айтып, марапатлап, кемшілігімізге өзінің сын пікірін білдіреді оң еді. Мен ойлаймын, бұл инсан дүнияға бір келген инсан. Себебі жас пенен жастай, жас үлкен менен жас үлкендей, бала менен баладай сөйлесіп бір кеулін алып, адамгершілігі жүді жоғары инсан еді. Ұстазымыздың қолдап-қуаттауы менен, көрсеткен жәрдемі менен, берген жол жобасы менен өмірімде үлкен бір жетістіктерге де ерістім. Біз бірге барғанбыз, сол 2017 жылы Ташкент қаласында сол журналистлер арасында болып өтетін таңдауда радио журналисі бойынша проект өз құқыңды білесің бе деген жойбар секарында алып барған жылдауымда естіруімізбенен біз Алтын қалем таңдауына қатынасқанымызда тап баладай өзі сол сыйлықты қолға кіргізгенде қуанады. Біз бірінші сол Ташкент қаласынан қоңырау келгенде айтады, Ерімбетова ұл болған деген қызыңызды жақсы киіндіріп, жақсы шаштырмекте алып келуіңіз керек деп қоңырау еткен. Бұл хабарды айтқанда біз хайран қалдық, орын алған бекенбіз, ямаса номинация жеңімпазы емекен. Номинация жеңімпазы болса бармай-ақ қояйық деген пікірлерді айтсам, қалай сен бармайсаң, не кемшілігің бар, не нәрсе жетпей атырсаған деп өзі қол көмекші болып, хаттегі сол Ташкент қаласына дейін самолет пенен баратұғын билеті де өзінің қалтасынан пластик картасын шығарып, қазір билет аламыз деп қолдап қуаттады. Мен жүда мінеттармын бұл инсаннан, жүда-жүда мінеттармын. Неге десеңіз, қар дайым тап ағамыздай, әкеміздей басымыздан сипап, қолап, қуатлап, жақсы сөзлерін айтып барады ғой еді. Әсіресе, хеш бір байрамды бекар өткермейді, бос өтпейді. Кемінде қызларымызға бір штуктан болса да жақсы гүл беріп, құтлықлап өтеді ғой еді. Ақырғы марте бұл инсанменен 25 июн күні бірге түсілік қылғанбыз, радио жаматы, жасылар, қызлар, хамеміз біргелікте. 26 июн күні болса, екінші перзентімді дүнияға келдірген мен. Сонда өзім қиналы, біраз мазан болмай тұрса да, неге дұр радио тарепке қарап асығып, жұмысқа келігін келе бердім. Әрбері өмірлік жолдасым, үйдегілер, ау үйде отырсаң о деуіне қарамастан, карантин болуына қарамастан, ешқандай машиналар жүрмейді ол уақытта. Пиядалап жұмысқа келіп асықтым. Хәм келіп қарасам, Хәмет өлекен қуан бірге түсілік қылды. Енді ойлап қарасам, бұл Бақытбек ағаменен ақырғы марте көрісуіміз екен. Соның ұшында асқан екеміз. Қысқа уақыт ішінде Нокс FM халқымыздың сүйіп тыңдайтын радиосына айланды. Дикарға аудиториясы жастар болса да, радионы тек жастар емес, ал жасы үлкенлер де жақсы көріп тыңдайтыны Бақытбек Елмановты жүді-жүді қуандыратын еді. Әсіресе елге белгілі болған инсанлардың бақытлы пікірлері оны және де ұлы істерге рухландыра бастады. Бақытбек ініміз азамат жігіт еді. Ол журналист емес еді, бірақ журналистерге майдан жаратып береді оны, оларға эфир жаратып береді оны, шебер жүлгі мәсіруші болды. Оның және бір жақсы қасиеті, істеген істерін міндет қылмас, яғым мақтан бас, сол дәрежеде кішіпейіл азамат еді ол. Мен оныменен Нокс FM радиосын жүрген бестірген жылдары телефон арқалы таныстым. Танысуымның себебі әр күні азанда Нокс FM радиосы басылайды. Басылағаннан кейін бір сағат дауымда қалқнамаларынан қосықлар береді, сазылар береді. Соң 11-12-лерде ямаса түстен кейін тыңлайын деп радионы ашсам, ол намалар тәкірарланбайды. Мен Бақытбектен сұрадым, не үшін бұндай,
Неге ол намаларды түстен кейінам, күннің басқа мезгілдерінен бер бармайсаң десем, күннің басқа мезгілдерінде жаслар бар. Жасларға береміз. Ал қалт намаларын азанға алтыда беруіңіздің мәнісі, бұл намаларды көбірек жасыл көн әулет жақсы көреді. Жасыл көлдер болса азанда ерте тұрады. Соның үшін тұрған уақытында сол қалт намаларын тыңласын деп алтыға қойып біз деді. Мен бұны мақұл таптым. Жаслар телеканалын жүргізгенде де осы дәстүрді сақтап қалды. Мен әр күні азанда 6-да сол концертті тыңдау үшін оянып күтіп отырамын. Себебі бұнда ешкім әзірге дейін шертпеген Сәлменбай Садықовтың Бозатау сазы беріледі жаслар телеканалында. Бұл сазды Сәлменбайдан басқа ешкім шерткен емес. Мен оның бір уақытлары мәуріт көрсету үшін жазып алған едім. Оны сақтап қалғаны үшін Бақытбекке жүді міндеттарман. Соныменен бірге Қарақалпақ қыз жігітлер ансамблінің Ташкент студиясында жазылған қосықлары бар, 5-6 қосық. Киіну мәдениеті, гримленген, сондай сұлу халқымыздың, сондай сұлу қыз жігітлері барлығына мақтанып қоясаң, міне олардың атқарған қосықлары ғам осы жастар каналынан беріледі. Мен бұның үшін мен бірнеше мәрте Бақытбекке рахмет айттым. Һәм Қарақалпақстан телевидениесіне басшы болып келгеннен кейін неге сол концертлерді Қарақалпақстан телеканалынан да бермейсіз? Сіз көбінесе мына Йошқа төлемді қосықларды беріп жатырсыз, ал біз ана қосықларды тыңдағымыз жақсы көреміз деп, Боладаға береміз, ретімен береміз деп еш яқ деп айтпайтұғын әдеті бар еді. Кейде көрсетулер бойынша пікір сұрайтұғын еді. Пікір сұрамаған уақытында да менің ұсыныстарым болды оған айтқан. Мына көрсетулеріңіз маған ұнамайды, мынандай қылу керек, мына көрсетулеріңіздің кемшілігі мынандай деп айтамын. Бірақ мен бәлкім өзімнің көзқарасымнан айтып отырған шығармын. Мүмкін мен натура айтып отырған шығармын. Әзіргі жастар, әзіргі тамашақойлардың несі ықыласы басқа шығар, дүниетанымы басқа шығар. Бірақ сонда да Бақытбек, яғ аға сіздің қой айтқан дұрыс емес, ол былай ғой деп айтқан емес. Аға есеп қаламыз, редакторлармен сөйлесе мен айтаман деп әмі уақытта пікірді қабыл алатын жақсы әдеті бар еді. Мен телевидениеге көп барамын. Сол барғанларымда Бақытбекті басшылық сыпатында емес, режиссерлармен, редакторлармен араласып жұмыс істеп жүрген көремін. Ол телевидениенің басшылығын әмел деп түсінбеді. Оны өзінің мақсатын іске асырудағы бірден бір жәрдемші құрал сыпатында сезді. Ол сондай-ақ жастарды телеканалға, жастар телеканалына, Қарақалпақстан телевидениесіне шөлкемлестіруде, оларға бағдар беруде жүді ақыллы басшы еді деп ойлаймын. Әсіресе мына кейінгі пандемия дәуірінде онлайн көрсетулерді шөлкемлестіруде ол барлығы бір жағында жүрді. Мен бірінші мәрте онлайн көрсетуінде отырғанымда экран арқалы маған табыстар тілеп, сәт тілеп, һәм менің көрсетудің ақырына дейін жақсы шығып кетуімді бақылап отырды. Мен бұл азаматқа жүрем міннеттарман. Мен бұл мақтауларымды жойтылған пышақтың сабы алтын деген мақсатта айтып отырғаным жоқпын. Шын көңілімнен айтып отырмын. Енді тележурналистерге, редакторларға, режиссерларға айтажақ бір ұсынсым бар. Жастар телеканалы, Нокс Радио FM, бұл Бақытбектен қалған мирас. Кім осы мирасты қабыл етіп алған болса, оны жоғалтып алмауға, оны ырауға жандыруға, оны бұннан бетерде байытуға міндеттімін деп түсіну керек. Бұл тележурналистеріміздің, радиожурналистеріміздің алдында тұрған ең жауапкерлі әділі уазипасы. Алайым Бақытбек ініміздің иманы жолдасы болсын. Миуалы терек қанчелі көп жеміс берген сайын төменшік болады делінгендей, ол үлкен табысты қолға кіргізген болса да, кәсіптестері, достары, жақылары арасында өзінің кішіпейілдігі менен өрнек болды. Бақытбек аға менен сол Камалот жастар жамиятылык аракетинде істескен уақытымызда сондай мен оның кішіпейілдігінің бір көрінісін айтып кетпекшімін.
bize Kamalotta so 2006 ya 2007 yılma Дед Мороздун кийимин тиктирдик. Снегурочка и Дед Мороз. Сонда мына Аяз атанын кийими, артында Камалот деген жазуу бар. Снегурочканын кийимине Камалак деп жазып койдук. Сонда ана размер боюнча Бахтбек агага туура келет да кийим, костюм Аяз атанын, өзү эле Аяз атага уксап калат. Сонда ана жаслар балмаскаратты беребиз го сабактарга. Сол балмаскарат косукчуларды жыйнап, сабакта да главный Дед Мороз Бахтбек агага болот деди. Бахтбек агага костюмду кийет, сакалды тагады, сүйтүп балларым деп сөйлеп Дед Мороз болып жүрөт неде. Хам ол байрам өт, официальный байрам өткөндөн кийин ам Аяз атанын кийимин кийип, мына ар бир Камалотта бирге иштейтин шаңгара адамдардын үйлөрүнө машин менен бирме-бир кирип подарки берип жатат эдик. Сол Аяз атанын кийимин Бахтбек ага өзү кийип, балдарды, кичинтэй балдарды ойнотуп, такмак айткызып, косок айткызып, сондай кеулин көтөрүп, хакыйкый Аяз ата болуп көрсөтөт эдик өзүн. Сондай бир шуда апайы, ак көкрек, кишпейил инсан эди Бахтбек ага. Агамыз Бахтбек кайда жүрмөсүн эми убакыт сол жамиятка пайдалуу идеяларды өзүндө бир толкунланып, эми сол идеяларды максимал даражада мотивацияга ие кылып, сол ар бир ойлоп өзүнүн кеулинен чыккан идеяларды жамиятка пайдалуу этүүгө аракет эте турган инсандардын бири эди. Убактында сол агабыз университет, яны Бердаг атындагы Карагалпак мамлекеттик университетинин Камал жаштар жамиятчилик аракетинин касынан Туран жаштар урайы жаштарды колдоп-котлоо ам жаштар менен бирге иштөө чөлкөмү өз тарабын ашып, ам сол жаштарыбызды колдоп-котлоо максатында анын жанагындай Асырге сай жаштарды тәлим тәрбиясына шұғылдану мақсатында ондай Туран жаштар орайын ашқан еді. Сол Туран жаштар орайында істеп отырғанымызда мені өз қасына шәкірттікке алған еді. Жәмиетте бол інім. Сол жылы оқудан жығылып қалған едім. Қапа болуыма қарамастан сол ағамыз сен үйде отыра берме. Бір жәмиетке аралас, қаншалы жәмиетке аралассаң, сенің сана-сезімің сондай бір өзгеріске ие болады, адам көресең, адам танисың, адамларды ажырата білесең, жақсы кім, жаман кім. Сол уақытлары сондай бір тәлім-тәрбие, яғни өмірлік сабақларын берген еді. Сол айта жағым қызықлы оқиғамыз Туран жастар жамиятчилик аракети орайында абет болды. Әмме өз нелерімен кетті абетленуге сол уақытлары. Боспыз ғой енді әбетленіп болдық қой деп мен сол жерде әбетленіп компьютер ойынын ойнап отырған уақытымда қапелімнен бір жаңағыдай не дейді күтпеген жерде звонок телефон шыңғырлап қалды. Ойынмен әуре болдым ба солай деп алып алло Туран жаштар орайы естеді деп жауап берсем Бақытбек қалайсың жақсымысың жұмыстарыңа қарма сондай-сондай кешегі айтылған жұмыстар не болды деп менен бір аға сөйбетке кірісті. Мен сәл албырадым, сөйтіп сол жерде мен Бақытбек емеспін, мен Бақытбекке даусым құсайды, бірақ сондай інісімен деп айту қолайсыз болды. Ол ағаның бір жаңағыдай бір несін жықпайын дегенде қылып сөйбетін дауам ете бердім. Бақытбек болып әлбетте. Сөйтіп, "Ау аға, ассалаумалейкум. Кім едіңіз?" деп не қылдым. Мен ректор ағаңмен танымай қалдың ба? Қуанышбай Өтенесовпен ғой деді. Ау аға ассалаумалейкум. Жақсымысыз? Үшлер аман ба? Балалар сау ма? Деп сұрастым. Сөйтіп кешегі айтылған жұмыстар не болды? Бір уақытлары сондай сөйбет болды. Сөйтіп сол жерде қабелім сол бір өзімді жаңағыдай албырағанымды сездірмей, Бақытбек екенін білдірмей сөйбетке кіріскен ол қызықлы уақиямыз болды. Қарап тұрсаң сол уақытта сол тие берсін Қуанышбай Өтенесов сол ректорымызбен Бақытбек болып сөйлескен уақытларымнан болды. Әлбетте сол әр бір істің, әр бір іс-әрекеттің жауабы бар дейді ғой. Сондай сол біздің бұл жалған десек болады, сол жалғанымыздың бір несін, жазасын өтеу болды-ау, бір қиын болды-ау, енді ағамыз бір кәбестетін болды-ау, ямаса бір сондай неге жол қойдым-ау қателікке деп ойланып, қорқып отырдым. Сол уақытта келді де, я, Нұрлыбек, сенің ә, я, сенің ә деп сондай бір несі бар еді.
туурсын айтсам сол бир сөйгүс сөздөр араластырмай. Дурлубек сенинге не кылайын деп эң со ректор менен сүйлөшүп, мен паленше мен деп жооп бермейсиң бе деп сондай бир азмаз бир багыр шагыр кылды. Содан кийин жанагындай бир қателікті жолға қоймайын деп бір мынандай бір өзімі сабақ етіп алдым. Ағамыздың пазилетлері белгілі бұл жерде айқын көрініпті. Жаңағыдай кейін сәл өткеннен кейін сағат уже әбеттен кейін ғой ол уақыт бағырсып не айтып жатқанымыз. Сөйткеннен кейін ағам сәл тұрып мә деп қалтасынан енді әзір сол уақытта неше сом шығарғанын білмеймін. Сол ақшасын шығарып бар-бар. Жаңағы столовыйдан бір мазал зат же деп бір не қылған уақыты болды. Кеулімден алды. Міне сол жаңа айту жоғарыда айтып өткен пазилеттеріміздің ең бірінші пазилеті осындай бір жаңа мейірімді, бір шапаятлы бір адам еді. Мен Текарынан Бақытбек мен 1986 жылы Россияда Орел қаласында лагерьде бірге болдық, сол жерде таныстым. Уақытта мектеп жасындағы балалар едік. Сол уақыттан Бақытбек сол кішкентай томпақ бала еді, шаққан, бірақ ақ көкірек, һәм мені өзіне қаратып бір түрлі қызықлы уақияларды, балаларды бір қызықтыру, келешек хақында ол сондай бір характері бар еді. Келешекті көбірек ойлайтын еді. Келешекте бір жетіскенліктерді ойлайтын еді. Бір нәрсеге жетісуді ойлайтын еді. Сөйтіп балаларға сұрақ жауап беріп, сәубетлесулерді сол балалармен сол уақыттың өзінде жақсы өткізетін еді. Белсенді бала еді, ақ көкірек, кең пейіл һәм не қылды, ұзақты көре алатын. Кейін 1994 жылы мен университетке жастар ахуалы бастаңғыш бөлімінің жетекшісі болып бардым. Сол уақытта Бақытбек университетте тарих факультетінде 2-ші курс студент еді. Һәм сол факультетте жастар ахуалы жетекшісі еді. Сол уақыттан сол ең үлгілі жетекшілер қатарында еді. Сондай-ақ және бір айтатын нәрсе ол басқа жақта қарақалпақ жастарымен ұшырасуды көп ойлайтын еді. Сабақтары бар еді. Мәселен, алыстағы ағайын деген бағдарлама бар еді. Сол алыстағы ағайын деген бағдарламамен Науаи облысындағы Кенемек, Тамды, Нұрата районларындағы қарақалпақ жастарымен ұшырасып, бір топар студенттермен кетті ол. Өзі екінші курс студент болса да соны не қылып, біздің шөлкемнен жәрдем бердік, барып қайтты ол жерде. Әдеби ұшырасулар мектептерінде болған, концертлер беріп, ояқтағыларым бір жақсы пікірде қалған. Университетте ол өзінің басламаларымен көп келе беретін, оған кейін оған өз алдына сол уақытта Туран жастар орайын ашуға жәрдем берді. Университетте студент уақытында Туран жастар орайын ашылды. Туран жастар орайында Текарынан біріншіден жастарға компьютер сауатқалығын үйрету бойынша ол орай ашты. Компьютерден осы грант Текарында ұтып алды. Студент уақытларынан бастап Бақытбек айтатын еді, Қарақалпақстанда бір ғалаба хабар құралдарын рауажландыру керек. Біздің тек бір радиомыз бар мемлекетлік, бір телевидениеміз бар мемлекетлік, жәметтілік нелер жоқ басылама мен істеніп отырған. Бір соны рауажландыру керек деп сабақлары, студент уақытларынан бір өзіне басылама қылып, идея қылып не жүр. Мен Қарақалпақстан Республикасы, сол жаңа Камалат жастар шөлкенің республикалық кеңесінде істеп отырған уақытында арадан уже 12 жыл өткеннен кейін барып сол Бақытбектің идеясы радио ашу бойынша, Нүкіс FM-ді ашу бойынша. 12 жылдан кейін барып әмелге асты. Бәрібір сол ізінен қалмай, соның проектілерін жазып, қайта-қайта жазып, біздердің енді Камала Чөлкөм жәрдем берді ашылуына. Ол Бақытбектің басламасы, минеті оның жасыларды ізіне ертіп білуі. Сондай-ақ ол осы радионың бастағы кіші диапазонда, кейін үлкен диапазонда, кейін кейін жастар телеканалын ашуы. Оның бір тынбай әрекетшеңдігі, минеткешілігі оның. Сондай-ақ Бақытбек кішкентай балаларды жақсы көретін еді. Кішкентай балаларды келешекке тәрбиелеуді, олардың бір орнын тауып кетуіне ертең келешекте. Мәселен, Қожайын районындағы мехрибандық үйлеріне барғанымызда да ол жердегі тәрбиеленушыларға сол келешекте кім боласаң, қандай қыласаң, қандай адам боласаң, бір келешекте жақсы адам болуға бір сенім оятатын еді, мотивация беретін еді. Сондай-ақ жаңа айтқандай, аяз атаның киімін киіп алып, жасыларды, кішкентай балаларды олардың бір қуанышын бөлісуге бір не қылатын еді, қуантырғанды жақсы көретін еді балаларды. Өмір ағып тұрған дария. Журналистика бағдарында заман менен тең қадем тастауды білетұғын Бақытбек Елмановты енді жаңа телеканал ашу үстіндегі ой қиялылар тыныш қоймай басылады. Игілікті мақсатқа қарай талпыныстар өз нәтижесін берді.
Жаслар ТВ телеканалы 2018 жыл 21 январ күні бірінші рет экран жүзін көрді. Қарақалпақстан журналистикасы тарихында бұл үлкен бір жаңалық болды. Бақтыбек Елманов достымыз жүлде бір жақсы ажайып инсан еді. Өмірде жұмысқа деген өзінің кәсібін қатты жақсы көретін еді, сүйсініп. Бірінші танысқанымызда Шерзат Бек баламыздың кинолары шыққанда премьераға келіп, молодец, жақсы, балаңызда талант бар, балаңызды Жастар каналының қосықларын, клиплерін қояйық деп жүде Шерзат Бек баламызды танытты, елге танытты, халыққа танытты. Шерзат Бек баламыздың жаңағы жарылыққа шыққаннан кейіннен кішкентай балалар көбейіп басылады. Һәр күні клип келеді, һәр күні қосықларын алып келетін болды деп қатты жақсы көретін еді. 2009 жылы Nux FM радиосы ашылғанда жүде халық қуанды. Қатты һәмме машинада жүріп радио естіп, Қарақалпақстанға радионы әкелу деген үлкен қатты қуаныш болды, жаңалық болды. Жастар каналы ашылды 2018 жылы. Ондай адам бір келеді ғой дүнияға. Бірақ сол Қарақалпақстанымыздың сол телевидение, радио, Жастар каналын жүде бір үлкен көп жаңалықлар қылды. Ол адаммен танысқаныма 2010 жылы март айында танысқан едік. Ең бірінші мені жұмысқа алған уақытта сол ішке кіргізіп, мені таныстырып, осы сенің коллективің болады. Бұл жерде әме жастар үйренісіп кетесең деп жұмысқа мені қабылады. Ол кездері Nux FM радиосы еді. Әзір 10 жылдан бері бірге істестім. Қуаншылыман сондай адамның, сондай ұлы адамның шәкірті болғанымына көп армаларын айтып кетіп еді. 10 жылдан бері арманының бірі Nux FM радиосын 100 метр биіктікке көтеріп, алыс ауылдағы адамдарды естіріп, сол арманларының бірі еді. Бұнан көре алмай кетті, кеше жақында 100 метр жер биіктікке көтердік. Көп арманларын орындауға қарекет етіп жатырмыз. Ол маған тек ұстазым емес, ағамнан да жақын адам еді. Көп затты үйретіп кетті. Мен Бақтыбек ағамен 2012 жылы Nux FM радиосына келген кезде танысқанмын. Жұмысқа келген уақыттары бір апта түрін көрмегенмін. Сол уақыттары бір аптадан кейін көрген кезінде «Сен Байлхам» деген жігіт деп менен неғылып бірге отырып, шай ішіп, жақыннан танысқан едік. Кейін 2016 жылы сол Nux FM радиосы тағы ғимаратқа көшіп келген кезде қасында бірге жүріп, бірге проектілерін сызып, бірге таза сүкінлер алып, таза сүйе жараттық. Өзіндегі бар білімдерді біздерге беріп, аямай, үйретіп, қасында алып жүріп, шәкірлікке даярлап, сол радионың сыр-сағаттарын, соның барлығын үйреткен адам. Бақтыбек сондай талапшаны адам еді. Жастай болып, біздерменен жаңа әбетке шығып қайтсақ бола ма деген кездері, жап-жас жігітсен ғой сен елі. Су ішіп жүре бермейсің, біз сендей уақытта біздер су ішіп отырады негізі сендей уақытта. Қазір сен істейтін уақытың жұмысты жақсы алып бар деп үйреткен еді. Алла тағаламыз әркімге әртүрлі өмір жас берген екен. Сөзімнің басында соны айтып өтер едім. Мен Nux FM радиосына университетте оқып отырған уақытымызда, екінші курста келген уақытымда, келешекте біздердің ұстаздарымыздай Бекзат Аланияз, Бек Сұлтан, қала берсе, Ұлбаған Ерімбетова, Ләззат Есімұратовалардай болып, біздер сол инсандардың дәрежесіне жеткен уақытымызда Бақтыбек аға Елманов үлкен жастағы ғары болатын шығар, ағамыз үлкен жастағы кісі болып, сондай болады деп ойлайтын едім. Бірақ сума жел арамыздан ерте алып кетті, бұл хабарды естіген уақытымызда туысы үйде отырып едік шаңырақ ағзаларымызбенен. Бір уақытта өзімнің туған әжепам Қарақалпақстан телерадио компаниясында істейді. Абаз Бақтыбек қайтып қалды ма деп басқаша дауыста шығып кетті дауысы. Сенбедік, барып сол уақытта өзіміздің ағамыз Бақтияр Ақалбаевқа қоңырау еттім. Әмде сол уақытта айтты, Абаз әзір әкетіп баратпыз деді. Бұл инсан туралы сағатлап, күнлеп, керек болса айлап сөйлесуге болады. Барлық кәсіптестермен бір жерде отырып сөйлесетін болсақ, күнлер жетпейді. Мен өзім бұл инсанмен қатты жақсы болып,
маған деп ішкі сырларын айтып, бір-бірімізбен былай ашық айтып сөйлесе алмайтын едік. Бәрібір де хүрмет сыйласып, менің әкем қатар инсан болғаннан кейін, мысалы эфир уақытлардағы Nux FM радиосында ең баста эфирге шығып атқан уақытларымызда сенің балам дауысың жақсы екен деп, әр эфир сағатларымызда азанғы уақытта естіп отыратын еді. Хабарыңыз болса керек, үйінде ұлыма жолда жүрсін, радионы тамеше естіп жүретін еді барқылда. Бір күні сондай бір қоңырау болды. Эфир сағатта отырмыз, сөйтіп переходқа шықтық, музыка кетіп тұрып та, сол уақытта қоңырау келді. Сескенетін тұрған едік. Бақытбек Айылмановтың телефонынан қоңырау келді. Бір жерінде қате сөйлеп қойдым, немесе бір қате музыка кетіп қалды. Сол уақытта да жақсылап қараң, ытыбарлы болың. Жағдай мәнсіз сөздер кетіп қалмасын. Бізді сөйтіп қатты. Я мен маған кішкентай болғаннан кейін маған сөйтіп түйледі ме азыр Жас РТВ телеканалының Nux FM радиосында ең жас кіші бастаушылардан сөйтіп түйлетіғын еді. Енді сонша жылдар дамымда университетте екінші курста келдім. Әмде 3 жылдан соң мені жұмысқа редактор журналист деп қабылдады. Сол 3 жылдың ішінде қаттыға күтетіғын едім. Енді міне сол уақытта айтатын зат екен айтылып отырып та. Қаттыға сол адамнан бір жақсы сөз, қаттыға бір бізге өзінің қол көмегін берді, біздерді тәрбиелады. Неге сол уақытларда Бақытбек аға Елмандың бізге Аббас молодец, әр мысалы үшін көп естемен 1,5 сағат сөйлесіп қалдық. Кеше басылықпен көп сөйлесті, көп заттарды айтты дейді. Неге менімен сөйтіп сөйлеспейді бұл адам деген зат болатын еді менде. Бірақ кейіннен білсек, айтатұғыны біздерге берген дәккілері тек қана біздердің ертең келешекте жақсы редактор, жақсы журналист болып шығуымыз үшін деген. Бақытбек Айылманов дегенде адам бойында кездесетұғын ең қадірлісі бұл қарапайымдылық. Бақытбек ада жүда қарапайым инсан, жақсы инсан еді. Біздерді де көп затқа үйретті. Ең бастысы қарапайым болын. Асып таспауға, талпынбауға, яғни менменшіл болмауға үйрететұғын еді. Мен өзім хүжетлер бабында слейтон болған, болуыма қарамастан маған көп затты үйрететін еді. Себебі мен хүжетлермен сілескенде ғам есап санақты да өз жолына қойып, тиесілі тарауларды жаңағы қайсы мекемеге қандай хат жолауымыз керек екенін, қайсы мекемемен қайтып сілесіп керекілігін жақсы үйретіп, енді ең бастысы маған көп затларды үйретті. Әр тәрепліме үйретті. Енді өзінің бір сөзі бар, универсал деген. Өзі мысалы, сен универсал болсаң, бір затта шекіленбей универсал болсаң, сен ең керекті кадр боласың дейді оны. Бақытбек аға Елманов пен бірінші көрісіміз 2012 жылдары Nux TV деген телеканал бар еді. Сол жерде мен монтажер болып істейтін уақытта кастинг өткізіп отыр едік. Сол уақытта шапка, переход нелерін даярлап отқанда қасыма келіп отырды. Мен оны танымадым. Нонизат деп қызығып сұрап, мынау қайтып сенеді, қандай программа деп сөйлесіп отырдық. Білмедім, бірақ кім екенін білмедім, сұрамадым. Кейін Байжан аға еді, ол уақытта директоры. Сөйтіп кеткеннен кейін Байжан аға, мына ағайын қысындым, жаңағы қасымда көп сөйлеп отырды. Телефон нөмерін жазып алып кетті. Кім десе, ау, Бақытбек аға ғой, Nux FM радионың басшылығы деп. Сол уақытта мен айран қалдым да, арадан бір апта өтті, өз звоны кетті маған. Қалай, молодец, жақсы істейді екен сені деп. Сол уақытлары ол инсанның телевидение ашуға қызығушылығы бар болып әрекет етіп жүрген екен да. Кейін ала студия ашты ол, соған жәрдемші қылып шақырды. Кейін солармен біргелікте істеді. Кейіннен мен Nux FM радиосына, Ғарисызлық көшесіне көшіп келгеннен кейін мені сол төменде бос орын тұрды. Сен сол жерге кел, сол жердің офисіңді аш, біргелікте істесек деп Жастар ТВ ашу әрекетін басылды. Содан ойласып басылады. Сол арада үзіліс болды, 1-2 жыл өтті, бірақ сол 2018 жыл январда бірінші эфирлерді ұзатып басыладық. Декабрьдан даярландық. Ол инсан қатты бір фантазиясы күшті, көп жақсы заттарды үйреткен инсан бізге. Сол біргелікте қуанып, телевидениені ашып, Бақытбек аға, жасыр сені главный режиссер қылып қоямын, командың зор, молодец деп сөйтіп біргелікте істеп. Көп не істейміз істей беретін несі бар еді да маған не істейміз дейді. Ойланып қаласаң, ойлап жүрген затын мысалы үшін мен өзім бір зат ойлап
sonra ahırına jetpegençe bildirgim kemitti bir zatı bolıp bolıp durup aytıp maqtanğan yaxşı köremen de quwanıp qasında. Ne istemiz deyip indemey qalsam özi aytıp ketet ideyalar. Süttüp sen kosmosta jüresen ne oylana beresen aytpaysan deyip ma. Sonra zor insan et süt bir zatı aytsan izin jalğaştırıp odan fantaziya köp çıqıp kete beretin et de. Sen ayt, men bilemem bir zat oylap jürsen sen. Sonra ayt devam etemiz deyip qarasam keyinden basta üyrenişmeytin dek. Кийинен достой ойлашып, күнгече жаслар тобуда көп жойбарлар бирге амелге асырды. Кийин тиккелей эфирлерде амелге асып басылдык. Онда да көп кыйынчылыклар менен түнү менен калабыз. Эфир өшөдү 12'den кийин şu бирлердин убактында проверка көрөбүз. Кубанып эфир биринчи мерте эфир телевизордон түндө чыгарган убактында кубанып, жасыр, мен телефонду ал, мен камерага түшүр, эстелик деп съемкаларым бар, бирге түшүп кубанып, сондай нелер болду. Эми прямой эфир түндө 12'den өттү. Бактыя пультта отур. Kadro izlediğiniz. Kadro izlediğiniz. 2020 yılı baslarında sazlık iş kursutuğum baslaydı o vaxtımızda. Üdüye keşte otursam ben de vaxt beya zvanı getirip aldı. Arasam videodan zvanı getirip de video vızıfta. Үдіз оңықтан шығып, Азиз Zoom деген программа бар, соны хабарың ба, білесем ба, деді. Яқ, дем, сөйлесіп отырып, прям компьютерге отырдым, Google-дан теріп, адам Zoom қылып, ал соны неғылу керек бақыт бе, десем, сол программаны үйренші қандай екен, деді. Амалық ба, десем, сол туралы, сол ақында передачи істейміз. Соны сырт елде жүрген жерлестерімізбенен, әмесімен бір байланыстырып, эфирге шығарамыз, құдай қаласа. Соның бәрін үйреніп шық, деп неғылып, тапсырма берді. Яқшы, дедім. Қанша уақыт үйреніп боласың? 2 күн ұзағы дедім. 2 күнде үйреніп, бәрін неғылып, бәрін бақыт бая түсіндіріп бердім. Мынандай болады екен, мынандай болады екен. Мына жерде мынандай қыламыз. Неше адам конференция қосуға болады, неше адамды басқарып отыра аламыз. Соның әңгімесін бақыт баямен ойласып істедік. Бір кішкене, еш нәрсені білмей тұрған еркетай бір қыздан осындай бір өзінің стилін жарата алды. Мен де мен алдынан сондай едім. Мен де міне осындай стиль бар еді деп айта алмаймын, себебі мені қалыптастырған, мен жаратқан дүретушілігімді жаратып беріп, мен үшін бір жол жоба көрсеткен нысан. Ұлы маңастырып айтқанда өзім үшін дүретушіліктегі Эльмираны жаратқан нысан Бақытбек Елманов болып есептеледі. Себебі сол уақыттан бастап маған бір өзінің ымқаният есіктерін ашып берді де, һәм сонан кейін сол уақытта мен бұл қандай кеңпейіл нысан деп ойлаған едім. Кейін жылдар дауымда ол мен істесіп, бұл пікірімнің қате емес екендігіне мен адаспағаныма 100% сенімде болдым деп айта аламын. Ол нысан бір ешқашан бір бақырмай тұрған еді. Хамиша мені енді өзінің қызындай көретұғын еді, тек мен емес. Жұмыстағы һәр бір ұлды, һәр бір қызды өзінің перзентлерінде деп жақсы көретін еді. Жасларға көп ымқаният жаратады деп хәмі айтып кеткен болса керек, меніңше, себебі һәр бір инсанға жасларды өзі бір қолап-қуатлап, қолқанат болатұғын еді. Сол қатары мені де бір осындай етіп, биікке осындай бір өзімнің арзу еткен нәрселерімнің шыңына шыға алуыма себепші болған нысан. Жұмыс басталған уақытымда Қарақалпақстан онлайн информациялық бағдарламасын алып барудан басталған болсам, соның менен бірге менің әдебиетке қызығушылығымды біліп, сол бағдарда естірулер даярлауымды ұсыныс берді, һәм де соған ымқаният жаратып берді, қолдап-қуатлады. Пікірлерімді қолдап-қуатлады, ешқашан қарсы шығып, сенің пікірің болмайды деп бекарлаған адам емес. Міне соның арқасында болса керек, радиода ең дәстүрлеп сіз сүйген қосықтар тарихы рубрикасын аштым, һәм де бір қосықтың дүрілуі бойынша мағлұматтар жинап басладым. Бұл рубрикам туры үлкен бір мақтанып айтатуғындай үлкен рубрика болмаған шығар, бірақ міне ұстазымыздың басламасы, ұстазымыздың қолдап-қуатлауы арқасында бұл рубрика тек радиода рубрика болып қалмады. Көпшіліктің ұсыныслары менен, Бақытбек ағаның өзінің ұсынысы менен бұл көрсету болу керек. Бұл кең жәмиетшілікке еле де кіріп бару керек. Халқымыз, жасларымыз сол бір қосықтың дөрелінің өз аңсат еместілігін, оның тарихы болатұғылығын, сол тарихтағы композиторларымыз,
соның менен бірге шайырларымыз хақында кеңірек мағлұмат алуы керек деп ұсыныстар беріп, бұны Жасыл Арты телеканалына көрсету сипатында кеңірек етіп алып шықтық. Міне осы көрсетудің арқасында да Бақытбек Елмановтың қызметі минеті көп деп ойлаймын. Себебі бұл көрсетуді даярлау негізінде құрамалы басқышта тұрады. Барлығында Бақытбек ағаның өзі қолдап-қуаттап, соған имкания жаратып берді. Бақытбек Елмановтың іскерлігі ғарисізлікке ерскен дәуіріміздің дәстлепкі жылларынан басланды. Ол президентіміздің бастамасы менен һәр бір тарауда түпкілікті реформалар әмелге асырылып, қысқа уақыт ішінде жылдар дауамында әсіленбеген жаңаланулар дәуірінде елді мемлекетті рауждандыру үшін өз үлесін қосты. Өзінің заманға сай креатив пікірлеуі менен шөлкемлестірушілік қабілетінің жоғары екендігінің істеген жұмысы менен дәлелдеген Бақытбек Елмановты үкімет басшылары да қолдап-қуаттады, һәм оған үлкен сенім білдірді. 2018 жылы Бақытбек Елманов Қарағалпақстан телерадио компаниясының директор лауазымында өз мини жолын давам етеді. Инсан бір-бірінің қадірін арамызда жүрген уақытта ешқашан білмейді екенсің. Өтіп кетті дегенде таңланасаң, о қалай мүмкін емес қой деп сенбейсің. Адамның қадірін арамызда жүрген уақытында білуіміз керектігін кеш-кеш түсініп қаламыз да. Сондай да. Хақында да Бақытбектің істеген қызметлері жұда көп. Бұл республикалық масштабтағы үлкен-үлкен істерді алып барды. Мәселен, Жастар телеканалының ашуы, FM радио каналының ашылуы, бұл анау-мынау адамның қолынан келмейді. Бұл үлкен бір республикалық масштабтағы істер. Қала берді міне Қарағалпақстан телерадио компаниясының басшы болып келген дәстеп күлдерден бастап ақ, ол жұмысты апуайы қызметкерлердің іс кабинетлеріндегі шариатларды жақсылаудан бастады. Бұл жүдә бір айтуға тұрарлы істер. Қолайлы мебельдер менен басқа да әттегі ыссыда отырмасын деген суытқышлар менен тәмелеу, телевизорларды менен тәмелеу, оның әрмалылары, декорацияларды жақсылау, көп-көп техникалық, материалық базаны толықтыруға бұл көп әтібар қаратты. Қала берді телевидениеміздің заманы ғой стандартларға жауап беретін дәрежеге әкелу үшін жуырып, жоғыртып, желіп жуырды. Ерте сөнген жұлдызларымыздың дым көп екені оға да аяншылы. Әсіресе енді міне бүгін Бақытбек Елмановты олардың қатарына қосып, жүрегіміз қан жылайды. Бақытбек жаны жақсылыққа құмар жігіт еді. Хайран қалатын едім сондай оның жақсылыққа ұмтылушылығына. Тек қана өз емес, хәммені жақсылыққа қарай алып кетуге, хәммені сол тарапқа тартуға талпынатын еді. Қашан көрсең жаңалықтарды үйретіп, жаңалықтарға ұмтылып, проектілерге қосылып, халықаралық проектілер бар ма, бәрінде грантлар ұтып алып жүргенлерін талай мәрте құттықтағанбыз. Оға да бай жігіт еді ол, бай жігіт еді. Рухы да бай. Материалдық жақтан да жүдә бай еді ол. Бұл материалдық байлығын ол қара басына жұмсамады. Егер ол өзіне жұмсағанда қат-қабат жай салып, соңғы иномаркілерден машиналар мініп, шалқып жүретін мүмкіншілігі бар еді. Ол бұл мүмкіншіліктің бәрін халқымызға арнады. Хәз етіп бейпұл тыңлайтын Нүкс FM радиосын ашып берді. Хәз етіп бейпұл көретін һәмме тәрбиелеме халыққа имканиятлар жақсы бір көрсетулер даярлайтын Жасылар телеканалын ашып берді. Бар байлығын міне халық үшін жұмсады. Қанша жасыларды жұмысқа тартты, жұмыслы етті. Неше адамларға шарапаты дейді. Мен де сол хайран қаламан көп қана қосықларымның жазылуына себепші болдым. Апа, надай қосық жазып берің. Осы бүгінгі күннің
ruhu, zauqı sezilip tursun deytigin edi. Yamasa Nüks FM'ge bizlerge atkan tan hakkında kosuk gerek apa. Tüngü payızlı tınış tün hakkında kosuk gerek apa. Dep kulası köp jaksı kosuklar jazuma sebepşi boldum. Yen bir umutulmaz jeri Baktıbek so UNESCO menin birlikte UNESCO'nun başlığında bir Tırnalar Kiyadır atlı 96 bölümden ibarat radio serial jazuma sebepşi boldum. Jaksı adam özü bar kula jaksı narselerge sebepşi bolup jüredi eken. Onun jaksılığın, onun mertligin, onun jomartlığın, onun haq sözlügin hiç adam umuta aluu mümkün emes. Az gana uaqt teleradio kompaniyaga başı bolganın özinde kanşa narselerdi islep tastagan hämmesi közümüzge ottay basıladı. Sonday bir insanlar boladı. Olar bul dünyanı tärk etip ketkenden keyin de tap bir aramızda jürgendey sezile beredi. Olar tap usu dögüröklerde jürüp, üzülüp kalgan sol ängimemizde jalgastıruğa kaytıp keletugunday bolup tuyula beredi. Bırak hakikatında ol adamlar aramızdan ketken boladı. Mine usunday insanlardan biri Baktıbek inimiz edi. Saratanın ısı külleri onun so kaytıs bolupdı degen Kabardı yetkin vakta işki dünyamızda sonday bir ayaz boldu. Hem benim işki dünyası bir kozgalanğa geldi. Sebebi bunda jigitler, bugünkü 21-ci asırda jıldamlık asırı desek, bizim memleketimizde 5 yıldan beri alıp barılıp atırgan, usugan tän mine, prezidentimizden alıp barılıp atırgan ülkün siyasatının neticesinde kuruluslar, buruluslarda ken adım atıp, usu jıldamlıkka, Soğan жооп бере тугундай санаулуу адамдар бар эди. Мине сондай бүгүнкү замандын хакыйкы инсандарынын бири Бактыбек Елманов эди. Сондай бир кишипил баркылла күлүп жүрөтүн жигит эди. Мен айран каламан башчылар инстанция сактайды. Өзүнүн карауындагы адамдар менен субординация деди. Ягъни аралык болот. Мен маселен баштыкмын. Менен төмөнгү адамдар мындай аралыкта жүрүү керек дегендей аларда бир не болады, түшүнүк болады. Ал Бактыбекте мындай нерсе жок эди. Жаштардын арасында да карасаң Бактыбек сол өзүнө тән бир жүрүштөрү бар, нелери бар, күлөп, алар менен сүйлөшүп, бардык хамме сол несине кирип кетеди. Психологиясында сол жаштар менен кичкене жаш жигиттер, кыздар менен араласып нетип, жашыл көлөндөр менен жүгүрүп келип, салемнесип Al ahval sorasıp, sol jas kişilik edip, kanday problemalar var deyip, en soraydı onu sol edi. Alda da ülken ol jigittin planları var edi, köp jobaları var edi, köp nerselerde aytatı onu edi. Hämmesin kelip, sol kollektif benen, jemaat benen kep, oylasatı onu edi. Kanday ne kılsak boladı, mınalarda kalay iske asırsak boladı deyip, köp nerselerde oylasatı onu edi. Mine, tağı bir nerse, sonday da yadığa tüsörü beredi. Мен сол 2012 жылы алдында бир жыл сол демалыста болуп келдим. Сонда кайтып келип жумушка келип неткен актымда сол азырча жумуш жок деп атырып экен орун. Сол телерадио компаниядагы кабинетине кирип баратып токтоп калып да кайтып келди. Эле көз алдымда сол Бактыбектин келип, "О, Марат ага сиз экенсиз го, мен сол Student vaktimde, so mektep günlerinde sizin sol aşktan aşk söylesi kursetuğun alıp bar vaktinizde sizge sol net etugun edim. Sizde moyla etugun edim. So kursetuğunuzda jüda jaksı net etugun edim. Dep, so vakta derhal so suyaktağı bos redakciyalardan bir önüne barası dep söyledi. Men kaytadan jumsuzga alıp. Mine endi men sol özümnün jekenemdi ne üçün aytıp atırman? Sebebi bunda jerde so başçılardın Adamlardan sol nesine de karaytuğun bir nesi boladı, halatı boladı, birbirler boladı. Hämmesin sol kağız bazlık, lemasa kağız yüzünde alıp baraman dedi. Al birbirler boladı. Sonda adamgerçilik, bütün de nerselerde sol joqarıraq koyup, hämme nersenin ilajını tabuğa boladı. Bizim kampanyamızga kelgenleri beri Baktıbek kelgen künden baslap, sol en birinşi sol telerada kampanyanın neke Kuruluş tarafların tezirik
işke sürüdü, jobalaştırdı. Sol kampanyada istep atırgan orın basılarda, hizmetkilerin hemisini şakırıp, hani yeni buna dayaklayıp, buna dayaklayıp deyip jümüs basıladı. Bakıtbek'ten bir aytıp kettiğiniz yeri, Bakıtbek sonunda bir jümüsğa degen bir iskerliği küşüledi. Kele sala so azangı söz, o azangı 6 ma, keşke 12 ma, saat tüngü 3 ma, so jümüs benen olay beretin edi. So Karalpastan Radio kanalı 90 yılga şamalası vaxt oldu. So 6-6 saat vaxt berilip gelir edi, tüngü keşegim. Ne so Bakıtbek so bizim kampanyamızga başlayıp gelgenden keyin birinci aldığımızga maksat etip koydu. Kani yendi bizler koyak, hazır zamanga turu kemiydi, 6-6 saat bu uyat boladı. Kani sonra 18 saatka, 24 saatka çıkarayak deyip aldığa bir iş şoba koygan edi. Mine sonu, mine özünüzün kabarınız var, mine hazırgı vaxtlar, mine so 6-6 saatten 18 saatka, mine so efer arkalı uzatılıp atıptı. Bu da so Bakıtbek'tin minetleri. Bakıtbek hakkında eslew, albette bugün men üçün oğa da ağır. Eğer ol bizim aramızda bolganda, 48 жасын толтырған болар еді. Бәлкім оны шын жүректен құттықлап, жақсы тілектерімізді тілеп отырған, ол біздердің құттықлауларымызды қабыл етіп, әдеттегідей өзінің бір ең жақсы үлгілі мінезлерімен әрбірімізге бір ілхам беріп отырған, біздерді қолдап-қуаттап отырған болар еді. Әттең. Осыма жел арамыздан оға да ерте алып кетті. Бақытбек туралы еслеп отырсаң, оның бір үлгі алатұғын тәрепілері оға да көп. Ұлыма ол туралы мен өзім мұна тәрепі болмайды осы жігіттің деген ойға ешқандай ойлансам да, қандай еді деп ойлансам да, еш оның біреуге азар беретұғын, я болмаса біреудің кеулін қабартатұғын, я басылап отырған жұмысы құр ісілеп жүріп те осы нәрсені бір нәтижесі болмайды ау дегендей бір адамдарда пікір оятатұғын еш нәрсеге қол ұрған емес. Ол әмме уақыт адамдарға келіп келешекке бір сенім оятатұғын, жақсы ағалық насихатын беретұғын, жасы үлкен ағаларымызға, апаларымызға іні бола алатұғын, оларға дәлде болатұғын, жас кішілердің қолынан жетеклеп оларды бір торы жолға баслайтұғын инсан болып өтті. Бақытбек ағаны айтатын болсақ, ол ең бірінші жұмысқа келген уақытта ұшырасқанда мені шақырып алдына компанияның жұмысларымен танысып, қандай қылып апарсақ болады, ямаса бұрынғы қалыпта кетсе бола ма, қандай ұсыныстарың бар деп менен пікір сұрады ең бірінші. Сөйтіп мен өз ұсыныстарымды айттым. Содан келіп шығып, тікелей жоғары кеңес басшылығына шығып, олардың қолдап-қуаттауы менен телерадио компанияны әр тараптан ұрғажландыруды ойласып, олардың қамқорлығы менен 1 миллиардқа жақын ақша алып, материалдық техникалық базасын бекемледі. Атап айтқанда, соңғы маркадағы телекамераларды алды, монтажный столларды алды. Ұлым айтқанда, со сапалы көрсету, қайтып сапалы көрсету тайырлау керек болса, әмесін со тікелей шарайат жаратуға әрекет етті, қызметкерлерге қолай шарайат жаратуға. Оның позитивтері қандай айтатын болсақ, әр бір келген адамды қабылдағанда оны күліп тұрып қабылдап, қолынан келгенше жақсылық қылатын еді. Ямаса бір өзінің жақсы сөздерін айтып, жұбатып, қамқорлық істейтін еді. Және де телерадио компания рабажландыру мақсатында ұсыныстар береді, бірақ карантинге байланысты көп затларды істеймін деп жүрбеді. Атап айтқанда таза канал ашамыз деген ниетлері бар еді, проектілерін істеп қойып еді, тайын тұрып еді. Бірақ карантинге байланысты іркіліп тұрып еді. Радио каналдың сағатларын 18 сағатқа ұзайтып, өз алдына шастота ашу мәселесі бойынша да МТРК рахбариятына шығып, мұрат қылып, ол мәселеде ұнамы шешіліп атырып еді. Тілекке қарсы арамыздан ерте кетті, бірақ біз шәкіртлері оның шәкіртлерінің ядында мәңгі қалады, біз шәкіртлері оның істерін дауым еттіреміз. Мен Бақытбек ағаны ұзақ жылдардан бері білемін. Дерлік жасылығымыз бір дәуірге туры келді десем қателеспеймін. Сол 18 жасымнан бері оны жақсы танимын. Берді атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университетінің
Birinci kursunda oğuan vaxtları bizde köpçilik jaslar qatarı жүрегimiz жанып, бір өзлігімізді көрсетуге, талантымызды, білімімізді, қабілетімізді көрсетуге әрекет ететін еді. Соның ішінде біз көплеп таңдауларға бір актив қатынасатын еді. Ол ма актив жаслар қатарында болдық бірінші курста. Сол уақытлары Бақытбек аға университет тарихында жаслар арасында бірінші мәртебе жаслар театрын ашты. Һәм жаслар театрының дөретуші жұмысларының үлкен дөретушілік жұмыстардың жолға қойылуына себепші болды. Арадан жылдар өткеннен кейін және біз Бақытбек аға менен дөретушілік точкаларында бірлестік десек қате болмайды, себебі Бақытбек аға Қарақалпақстан телевидениесіне жетекші болып, басылық болып келді. Мен болса Өзбекстан 24-тің журналист сипатында жылына кемінде бір 5-6 марте Нүкіске Қарақалпақстанға дөретушілік сапарменен баратұғын едім. Кейде темаларымыз ашқайдын, кейде қалтыс сұраулар болатұғын еді. Һәм олардың һәр бірінде Бақытбек аға мені қолдап-қуатлап, өзінің шын достық қасиетіменен, шын инсаниялық пазилетіменен қолдап-қуатлайтұғын еді. Өзі дөретуші халық сондай халық, қолдап-қуатлауды сенің жүрегіңдегі қалеуіңді сезген адамды бір өмір жақсы көреді, бір өмір құрмет етіп жасайды. Сондай Бақытбек аға хада мен командировкаға барып, мақсаттарымды оған баян етсем, болды Назира, мынандай қыламыз, мынандай қыламыз. Техника мынандай, сізде мынандай бар ма десем, болды деп, жоқ жерлерден техникалар тауып береді ғой. Міне жақында мен командировкаға барып келдім, әлбетте Бақытбек аға жоқ, орным менен қатты білінді. Мен аға сипатындағы, сырлас сипатындағы Бақытбек ағаның дөретуші сипатындағы мәслихатлеріне қандайдыр үйреніп қалған екен мен. Әлбетте Бақытбек ағаның Қарақалпақ журналистикасы үшін, Қарақалпақ медиа майданы үшін қылған пидайлығын, қызметлерін ел халық, шәкіртлері, журналистлер ешқашан ұмытпайды. Бүткіл дүниеге қауіп салған COVID-19 вирусын халқымыз тілсіз жау деп бекарға айтпады. Көзге көрінбес дұшпан менен әр күні Бақытбек Елманов өзінің игілікті істеріменен күресіп келді. Ол сондай қиын шараетте де үкімет басшылары тарапынан тапсырылған вазипаларды жауапкершілікпенен атқарды. Күнді күн демеді, түнді түн демеді. Қиыншылықтан қорқпай, оған тік қарап, жақсы күндерге, карантинсіз, айдын тұрмысқа тезірек халқымыздың қайтуын шын кеуліменен қалеген еді. Ол қызметкерлерге мұнасып шарайат жаратуы арқалы, халқымызға рухи азық бағышлайтығын кеулашар көрсетулерменен естірулер таярлау бағдарында үзліксіз ниет етті. Оның өмірі істеп атырған жұмысы менен бір тұтас болды. Әтте шаңырақ ағзалары да оның күшлі ықласын, кәсібіне болған айрықша қызығушылығын дұрыс түсініп, өздері де бұл бағдарға мейір қойған. Олар әр күні Бақытбек Елмановтан жаңа идеяларды естуге, жаңа бағдарламаларға пікір білдіруге үйреніп қалған еді. Әр күні дәстүрхан атырапында шаңарақ ағзаларыменен жаңа көрсетулер, жаңа естірулер бойынша пікірлер, жаңа басламалар айтысатұғын еді. Адам ұлы болып туылмайды. Өмір жолларында
Ulu boladı degen gaptın mänsin. Men Baktıbek menen birgelikte 20 jıldan aslam jasagan ömürimde osu gaptın mänilerin tolık tüsüngendey boldum. Ol özining тынымсыз hareketi, izlenüşlükleri menen aldına koygan maksatlarına jetisini umtuluğu, aldına uşıragan her bir kıyınçılıkta sabırlık ben jeñip ötüwi, tüskünlükke tüspesten alğa qaray umtuluğu onun mertebesini eli de asırdı dep oylaymın. Ol hämme waqta basqalardı tıñlap biletu oynedi. Bıraq özining ideyasına, özining oylarına tayanıp jumıs alıp baratu oynedi. Ол hiç kimin izine jürmedi. Оның өзінің жолы, өзінің пікірі бар еді. Аз өмір сүрсе де, ізінен көплеген шәкірттер қалдырып кетті. Ол менің тек қана өмір жолдасым емес, ал тұрмыстағы менің ұстазым еді. Екеуміз тұрмыс құрғаннан бастап, біргелікте Ташкентке сол Гранд радиосына бардық. Осындай радио ашсам деп арман ететін еді. Германиядағы Deutsche Welle радиостанциясында радио ашсам деп өзінің келешектегі ашатын радиосын жаңа толқын деп біргелікте ойласып атын қойған едік. Одан кейін біргелікте және Япония, Германия мемлекеттерімен біргелікте проектілерде қатынастық. Һәр бір проектті жеңген кезінде қатты кішкентай балдай қуанып, екеуміз сол қуанышымызды бөлісетін едік. Осы һәр бір проекттен тапқан пулларын жинап, осы мына Nox FM радиосын ашуға тикар салынды. Негізі Nox радиосы, Nox FM радиосы бұнан да еледе ерте ашылу керек еді тикарында. Айрым бір кемшіліктерге ұшырап, сол техникалары границадан келе алмай күйіп кетеді. Бұл затларды ешкімге білдірместен ішінен салып, ауырып қалған күндерде болған. Семьяда әдулі әке еді. Әр бір перзентіне айрықша әтібарда еді. Әр қайсының жасына лайықлы затлар әпереді ғынеді, кітаплар сауға етеді ғынеді. Әр перзент туылғанда қатты қуанып, атларын өзі ойласып қояды ғынеді. Екінші қызым дүния әкелдіргенде, Бақтыбек, еш қапа болма сен. Әмі ұлы ұнсаларын қыз перзентлері екеу деп, барлық перзентлерін атларын айтып, мен де со қатары перзент боламын деп, арман етіп мен кеулімді көтереді ғой еді. Ажиняздың атын өзі қойды. Ажиняздай ұлы ұнсам болсын перзентім деп, Ажинияз деп елі туылмастан бұрын аты қойылды. Перзентлеріне қатты мейірлі еді. Әр қайсының өзінің қызығушылығына ітібар беріп, соларға арнап, сауғалар, кітаплар, жасына лайық затыларды әпереді ғой еді. Әр біріне ітібар бергісі келіп, осы перзентлерім келешекте кәміл инсан болсын, ұлы адамлар болсын деп арман етеді ғой еді. Қанша қиыншылықтарға дұс келсек те де, жоқшылыққа да, пұлсыздыққа да көрдік қой бәрін. Алдындағы келешектегі 10 жылдық, 20 жылдықты көздейтін еді. Қазір Құдайға шүкір міне осы нерге жетіп жатыр ғой. Қазір барлық офисіне қарасаң, һәм менің несіге хәуесі кетеді. Сол өзің таярлаған шәкірттерді үлкен инсандар болып, үлкен проектлерге, нелерге қатынасып, оқуларға түсіп, барлық сол шәкірттер, ізіндегі шәкірттері менетін ақлап, әммесі өзінің өмірінде жолларын тауып кетті деймін. Сонша адамлардың біздерге айтып атқан кеулері, Бақтыбектің жақсы пазилетлерін, өзінен қалдырған істерін мақтап, халыққа сондай өзінің ізінен жақсы затларды қалдырғанына минидаршылық білдіріп, Бақтыбектің бастап кеткен жұмысларын ізінде шәкірттері, туысқалары, перзенттерімен біргелікте дауам етеміз деген үміттемін. Жаңа жойбарлар, жаңа идеялар, жаңа басламаларды әмелге асыру болса, оның үзінде қалған шәкірттеріне, перзентлеріне, кәсіптестеріне, өмірлік жолдасына аманат болып қалды.